Атқан таң неше түрлі қайлық тұрып, біреулерді біреулермен таныстырған. Кірісер өз міндетін орындауға таңғы хабар көрерменмен табыстырған. Таң талайлы біздің сүйікті көрермен. Армағайын, сіздермен бүгін жүздесіп отырғанымызға біз қуаныштымыз. Ұйқыңыздан енді ғана оянып жаздың аптап ыстығында ұйқыңыз қанбай, көзіңізді енді ашқан болсаңыз, сіз дәл түстіңіз эфирде таңға жайып жоба «Таңғы хабар». Және сіздермен бүгін тілдесетін, сұхбаттасатын сөз шебері Мейрамбек тауып алды. Және сұлулықтың символы болған бүгін нағыз қазақтың қарапайым қызы болып тұрған Асылзат Қабылбек. Иә, бізде бүгін мәзірде не бар? Бүгін бізде мәзірде көтеріңкі көңіл күй, сосын әуезді ән, тағылымды бейне материал, сонымен қатар қызықты сұхбат. Бүгін бізде бәрі бар. Тамаша, ендеше не тұрыс? Бізбен уақыт көңілді. Қымбатты көрермен, таң жарық эфирде таңғы хабар. Және оның бүгінгі тізгіншілері сөз шебері Мейрамбек тауып алды. Және сұлулықтың символындай болған менің сүйікті де сүйкімді әріптесім Асылзат Қабылбек. Құрметті көрермен, экранның алдына жақынырақ жайғасыңыздар. Бүгін ерекше шығарылым болады, бүгін бізде бәрі бар. Құрметті көрермен, бүгін 30-шы маусым, байқайсыздар ма, жаздың алғашқы айында өте шықты. Сондықтан, құрметті көрермен, бүгін бізге қарасаңыздар, 30-шы маусымның 7-ші мамырындай сондай бір көңіл күйде отырмыз. Сондықтан бүгінгі аптаның сәрсенбісі сіз үшін сәтті болсын. Психологтардың айтуынша, сәрсенбі салауатты өмір салтын бастаудың ең негізгі көрсеткіші ретінде бастауға мүмкіндік беретін күндердің бірі екен. Дұрыс айтасыз. Сондықтан бүгін бізбен бірге болыңыздар, себебі біз сіздерге тек қана салауатты өмір салтын ғана ұстануды қалайда насихаттамаймыз, біз сіздерге көтеріңкі көңіл күй сыйлаймыз, біз сіздерге осы студиядағы атмосфераны, драйвті сезіндіруге. Дұрыс айтасыз. Салауатты өмір салтын насихаттап қана қоймай, адамдардың көңілін көтеру бұл біздің парызымыз. Айтпақшы, менде екі жаңалық бар. Біріншісі жақсы, екіншісі жайсыз. Қайсынан бастайын? Жақсысынан басташ. Жақсысынан бастайын ба? Әбуге қараш. Әбу танисың ба? Танимын ғой. Әбу. Қымбатты көрермен, әбуге қараңыздар. Ол бүгін шат-шадыман. Көңіл күйі көтеріңкі. Себебі ол бүгін диплом алды. Мәссаған. Жан бауырым, бір туары барабаншы бауырым. Серега, кеттік, бір қол соғып шайтап қояйық. Ең жайсын айтайын. Диплом алғаннан кейін әбуді жақында әскерге әкетеді. Несі жайсыз хабар? Енді әбуге қарасам, әскерге барғысы келмейді. Ол дейтін, қазір дейтін, өзі дейтін, осы салада жүріп, танымал болып қалды ғой. Одан да бір жылымды жоғалтқанша, осы өмір мұнайды, маған онысы да отаныма қызмет етіп жатырмын дейтін, кішкене бір өзінің бір позициясы, өзінің бір ұстанған бағыты ұстанымы бар. Сол себепті бүгінгі әбуді шабыттандырып, әскерге жақсылап тұрып, шығарып салу үшін, міне байқадым ба, бүгін ерекше киініп алдық. Енді әбу негізді біле білсең, көп қыздарға әскерге барған жігіттерін айт, отан алдындағы борышын өтеген, әскер саласында қызмет еткен жігіттерін айт. Мен сияқты, мен сияқты. Мейрамбек сияқты киінген, бірақ Мейрамбек сияқты емес. Ой, қойшенді, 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 қош бол, қоңғыр көз десем, я. Ей, кезген тақырып айтсайш. Сонымен, я, қымбатты көрермен, палшондарды іздейміз ба бүгін? Іздейікші. Әскерге арналады, бүгінгі тақырып әбуді әскерге бірден етіп, насихаттап, әскерге жіберуіміз керек. Себебі жастардың әскерге баруы біріншіден бұл отан алдындағы қасиетті борыш деп есептейміз. Сонымен қатар әскердегі қызықтарын еске түсірейік, достар, күн сау алғандай. Күн сау алын, онда жаңа өзің айтып қалдың, ол палшандар деп. Палшандар қайда деп қояйық. Опмай, опмай, палшандар қайда деп қояйық ендеше. Қымбатты көрермен, қатша жазыңыздар. Бүгін біз әскердегі қызықтарды, сонымен қатар әскерде жүрген бауырларымыздың қатша жазып, немесе сағынсыған жүректері бір-бірін іздеген ғашықтар болса, қатша жазыңыздар. Біз міндетті түрде бүгін әскердегі сүйіктіңізге сәлем жолдауға асықпыз. Сіз дайынсыз ба? Біз дайынбыз. Бүгінгі күннің тақырыбы ұлыңызды әскерге жібересіз бе? Ал бұл тақырыпқа байланысты қозғайтын күн сауалы, біз талқылайтын тақырып, палшандар қайдасыңдар? Хат жолдаңыздар, біз күтеміз, сіздердің хаттарыңызды, пікірлеріңізді оқуға әркез дайынбыз. Енді хаттарыңызды қайда жолдаймыз десеңіздер, бізде WhatsApp желісі, Instagram желісі, сонымен қаттар, студияның байланыс нөмірлері барлық экрандарда көрсетілген, хабарласуға толық мүмкіндіктеріңіз бар.
Уақыт деген тынымсыз бір тіршілік, жатасың тек уақыт жетпей түн шығып. Я, құрметті көрермен, экран алдына жақынырақ жайғасыңдар. Бүгінгі шығарылым өте қызықты болады. Оған біздің бүгінгі омбырсыздарымыз себеп және дәлел. Сондықтан хат жолдаңыздар, жалпы ұлыңызды әскерге жібересіз бе деген тақырып аясында сіздерге палшандар қайда деген күн сауалын жолдаймыз. Хаттарыңызды жолдаңыздар. Таңғы астыңғы сызық хабар парақшасында тікелей эфирдеміз. 8-707-333-2949 телефон нөмірінде WhatsApp желісі қосылған. Сонда оқиғаңызды тәптіштеп баяндап берсеңіз болады. Немесе біздің студияға хабарласып, пікіріңізді білдіріңіз, ортаға тастаңыз, біз күтеміз. Yeah, қымбатты көрермен, және сіздердің жазған ең қызықты пікіріңізге біздің сыйлығымыз бар екен айтқымыз келеді. Айтпақшы, бүгін қандай күн? Бүгін 30 маусымның 7 мамыры, немесе кейбір кеңес тұсында әскерде болғандар үшін 30 маусымның 23 ақпаны десек болады. Мейрамбек, осы маған қызық, біздің тұрақты көрермен Ұлы Дала Бекмұратты әскери борышын өтеген бе екен отан алдындағы? Оны сұрап көру керек. Иә, бізге қоңырау шалған екен, сұрайықшы. Сұрап көрейік ендеше. Ассалаумағалейкум, Ұлы Даланың Бекмұраты. Ассалаумағалейкум, алаш жұрты. Қалыңыз қалай, ассалаумағалейкум. Таңғы қамыр, Жерубай Елдерхан Мойынқұмның Ұлы Даланың Бекмұрат, Беттадыланың Еркеғылан армысыздар, саламатсыздар деп сәлем беріп қояйық. Қалыңыз қалай, жақсы ба? Құтты болсын біріншіден. Біздің асылзаттың түн ұйқысын төрт бөлген бір мәселе болып тұр. Сұрасақ бола ма? Түнімен ұйықтай алмай шыққан. Кірпігілмеген ғой біздің қыз. Сіз әскерде болдыңыз ба дейді? Мен айтам, кеңес кезіндегі, кеңес дәуірінде жастық шағы өткеннің бәрі әскери міндетті болып, әскерде болған деп сізді ақтап алдым. Дұрыс па? Ал енді мен әскерге барған жоқпын. Бірақ әскерге баратындарды жіберіп отырдым. Ауданды комсомол комитетінің екінші хатшысы болдым. Әскери комиссариатпен бірігіп жұмыс істедік. Баратын әскерлерді адамдарын шығарып салдық, қайтып қабылдап алып отырдық. Бірақ старший лейтенант атағын алдым, как мемлекеттік қызметкер есебінде. Кейін екі айлық курстан өттім, әскери курстан. Кәдімгі поварлар, ас дайындайтын поварлар курсын бітірдім. Неге бармадыңыз, неге бармадыңыз? Уақыт болмады ма? Сол жаңағы үйде жалғыз бала болды, жалғыз баланы ол кезде жібермеуші еді ғой. Сонан кейін әскери жаңағы мемлекеттік қызметке мынау комсомол комитетіне жұмысқа орналасып кеттім, содан әскери адамдармен бірге жұмыс істедім енді. Ал енді ұлымды жіберіп алдым. Ол бір жылдық бәрін бітірді, сөйтіп полицияға орналасып 13 жыл полицияда жұмыс істеп, осы биылғы жылы неге пенсияға шығып алды. 39 жасында. Майор атағымен шықты. О, керемет, керемет, өте жақсы. Тамаша аға. Сені де керемет. Ал енді менде бір кішкене бір тілек болып тұр. Айтыңыз, айтыңыз. Бүгін мен туған қызым Жамбылов Айгерім Бекмұрат қызы 45 жасқа толып жатыр енді. Оны осы 45 жастық мерейтойымен шын жүректен құттықтаймын енді. Ата-аналарының, ене аталарының қызығын көрсін, олардың қызығын біз көрейік, өсіріп отырған ұл қыздары аман болсын, келешекте болатын немере шөбірлері аман болсын, жора жолдастары көп болсын, ынтымағы зор болсын, қазақ елінің ең алдыңғы қатарлы семьясы болсын, жары жаңағы Русланмен бірге жақсы жұмыс істеп, еңбектеніп, еңбектерің жемісін көрсін, атаналары көрсін, біздер көрейік. Тамаша. Ағай туыс бауырлары көре көрсін деген тілегімді білдіргім келеді. Тамаша. Тілекке бізде қосыламыз. Тілекті тілекке, жүректі жүрекке жалғағаныңыз үшін көп-көп рахмет. Бүгінгі келіп жеткен туысқаныңыздың туған күні құтты болсын. Тек бар жақсылық тілейміз. Ең бастысы бізге үнемі осылай хабарласып, бізді қуантып жүре беріңіз. Ұлы Даланың Бекмұраты, саулығыңызды тілеймін деп қояйын. Мойқым дауылым. Көп-көп рахмет. Тамаша. Рахмет, рахмет. Бір туар бауырым, барабаншы Серігім. Серігім. Сенімді Серігім, Сергей дегенді бір эфирде көп айтады деген ескертіп. Рейтинг әсер ететін болғандықтан мен бір туар бауырым, барабаншы Берегім деп айтатын болым. Бәрі бұдан басталсын деп. Жақсы. Енді әскер деп жатырмыз, жаңа бекер айтқан жоқпын. Қыздардың арасында сауалнама жүргізілген екен. Массагет, кезет сайтынан оқыдым. Қазақстанда қыздардың арасында ма? Қыздардың арасында неліктен қазақ қыздарына әскери жігіттерін айты? Мәссаған. Ең бірінші себеп, үнемі жігіттердің белгілі бір күн тәртібі негізінде жүруі.
Яғни, қалай болса солай жүрмейді, белгілі тәртіппен жүреді. Тәртіппен жүреді, иә. Таңертең ұйқыларынан, таңғы 6-да ма, қаншада тұрады олар? Таңғы енді қай уақытқа келгеніне байланысты ғой, жігіттердің өмір сүру ережесі. Қай уақытта келдің, соған 8 сағат қосып отырасың. Иә, уақытысында таңертең тұрып, уақытылы түнде ұйықтап, уақытылы тамақтарын ішеді, уақытылы киімдерін киеді, біз сияқты ары-бері ырғалып жүрмейді. Біз сияқты демеңіз, мен сияқты деңіз, мен қоспаңыз ол қатарға. Иә, Мейрамбек. Енді бұл олардың дағдысына сіңіп кеткен. Ерте тұратын жігіттер енді өзің де білесің, еңбекқор, білімге құштар, үнемі жаңашылдыққа, жаңа бір мүмкіндіктерге құштар жан болғандықтан олардың бойынан еріншектік деген нәрсені байқамаймыз, тәкаппарлық деген нәрсені байқамаймыз, арам тамақтық деген сияқты зиянды әрекеттерді байқамаймыз. Сондықтан да қыздардың көңілінен әскери жігіттер тез орын табады екен. Әскерде болсаңыз, ол жігітті қыздарын сүйіп қалу ықтималдығы жоғар дейсің. Жоғары, иә. Екінші бір себебі уәдесіне берік болады. Рас айтасыз. Уәдесіне берік болады, иә. Енді ол жақта белгілі бір күн тәртібімен өмір сүргеннен кейін ары беріп өтірік айтуға мүмкіндік жоқ. Және қыздарды бір аралауға, күнделікті көшек кезіп кетуге оларда мүмкіндік бола бермейді. Сондықтан да енді... Яғни қыздарды аралаудан бұрын көшені аралап жүріп қыздарды іздеуден деген келіп тұр ғой. Сауалнама мен туралы емес пе? Өзімді көріп отырмын ғой сауалнамадан. Енді сәйкесінше сөзінде тұратын жігіттер махаббатқа адал болады. Ба, шіркін, о, мен туралы бұл. Әрі қарай. Және тағы бір осындай бір түсін қыздар астын сызып атап өтіпті. Кеңседе отыратын жігіттер сияқты оларға бір ешқандай күш-жігер қажет етпейтін ер азаматтар ұнамайды екен. Керісінше мына рухты талап ететін, күш-жігерді талап ететін, жұмыс істейтін жігіттер, ер азаматтар, әскер саласында қызмет ететін ер азаматтар әсіресе қатты ұнайды екен қыздарға. Білекті. Білекті. Жүректі. Білімді. Білімді. Келбетті жігіттер қашанда трендте. Трендте, иә. Және олардың мінездері салмақты болып келеді. Ал қыздарға өздерін басқаратын, сөздерін өткізе алатын жігіттер қашанда ұнаған. Демек, нәзік жанды әйел заты әрқашан өзінің бір тірегі болған қалайды. Әрине. Ол басқарған ұнатпайды. Дұрыс айтасың. Жалпы, соңғы кездері... Және бір қызығым айтайын ба? Айта ғой. Соңғы қадам дейін ба, қалай айтсам болады. Қыздар мынаны да аса бір астын сез, астын сызып тұрып атап өтіпті. Ол әскери борышта, әскери салада қызмет етіп жүрген жігіттердің үйленгеннен кейін, үйлі болғаннан кейін, балалы болғаннан кейін жалақысының өсіп отыратындығы да әсер еткен. Мен екен, бұл пайдалы кеңес екен. Пайдалы кеңес. Пайдалы кеңес. Қыздарға. Қыздарға пайдалы кеңес. Тағы да кеңес керек пе, қымбатты көрермен? Сіз үшін пайдалы болатына бек сеніміз. Кәдеңізге жарасын, пайдалы кеңеске назар аударайық. Бірге көрейік. Қайырлы таң көрермен, арайлап атқан таң жағымды жаңалығымен қуансын. Біз тұрмызда осы секілді бос пластикалық бөтелкелерді жиі қолданамыз. Оларды қоқысқа тастауға асықпаңыз. Себебі осы қарапайым бөтелке арқылы тұрмысқа қажетті керемет бұйым жасауға болады. Менше бүгін мен сіздерге балауыз шамды орнататын әдемі ерекше ыдыс жасаудың жолын көрсетемін. Ендеше іске кірісейік. Ең алдымен бізге осындай бос бөтелкелер қажет болады, және балауыз шам, және осындай кеңсе пышағы. Ең алдымен бөтелкеміздің бас жағын кеңсе пышағымен кесіп алуымыз керек. Бірінші бөтелкеміздің бас жағын кішкене ұзындықта аламыз. Кеңсе пышағын қолданғанда абай болыңыздар. Дайын болған бөтелкемізді бір-біріне бекіту үшін бізге желім қажет болады. Бөтелкеміздің бас жағының қақпағы қажет емес. Енді осыны біз қақпаққа желімдеп бекітуіміз керек. Бөтелке бір-бірінен ажырамай жақсы бекуі үшін қатты етіп осылай 5 минут ұстап тұрамыз. Мінекей біздің бөтелкелеріміз бір-біріне қатты жақсылап бекітілген сияқты. Енді осындай сұйық бояудың көмегімен шашып, бұл бөтелкені одан әрі әрлендіре түсеміз. Сіздер бұл бояуды қолданғанда терезені ашып, ауас кең жерде бояғандарыңыз жөн, себебі бұның өзінің жағымсыз иісі бар. Және әр түрлі кезгілген түсін таңдасаңыздар болады. Бүгін мен көк түсін таңдап алдым. Осы сіздердің қалауларыңызға байланысты. Ендеше іске кірісейік.
Енді біздің балауыз шамымызды осы әдемі ыдысымызға бекітіп көрейік. Ендіше сиқыр жасайық. Алақай, малақай, суф! Құрметті көрермен, сіздер де осылай әдемі балауыз салатын бұйымды үйде қайталасаңыздар болады. Және таңғы хабар атынан керемет сыйлықтар ұтып алуға мүмкіндігіңіз бар. Сіздер мен көрсеткен осы бұйымды үйден бірінші болып қайталап, Инстаграмға бірінші болып жүктеп, таңғы төменгі сызықша «Хабар» аккаунтын белгілесеңіз, сіздерге осындай таңғы хабар атынан керемет ерекше сыйлықтар бар. Достар, сыйлық алуға асығайық. Бүгінгі кеңесіңіз кәдеңізге жарасын. Көтеріңкі көңілкі іздесеңіз. Біз сізбен сәт сайын іздесеміз. Эфирде таңғы хабар. Және жүргізушілері сөз шебері Мейрамбек тауып алды. Және сұлу да келбетті әріптесім Асылзат Қабылбек. Көп-көп рахмет. Қандай керемет, саулығыңызды тілеймін, Асылзат Қабылбек. Әскерге келгеннен кейін өзімді сондай бір салмақты, батыл, жүректі жігіт сезініп отырмын. Мен сені шын өмірде танымасам, мына бір образыңа қарап, өзіңді бірден ұнатып қалатын едің ғой, бірден ұнатып сүйіп қалып, біз мен сені кешірші, Асылзат. Жақсы жігіттер өте аз, жүрегіңді жауғыласам да, өмірімді жауғыламай қояйын деп кетіп қалатын едім ғой. Мен айттым ғой, маған... Бірақ талғамың күшті екен, маған ғашық болсаң талғамың күшті екен. Талғамыңа ризамын сен. Я, құрмет көрермендер, бүгінгі күннің тақырыбы ұлыңызды әскерге жібересіз бе? Ал күн сауалы, палшандар қайдасыңдар, хат жазыңыздар, қат жазыңыздар, әскерде болған, кеңес кезінде болған, немесе тәуелсіздік жылдарында әскерде болған жігіттер бір-бірімізді іздеп, бүгін бір-бірімізге ризашылығымызды білдіріп, сәлем хат жолдаудың тамаша мүмкіндігі туып тұр. Тек бүгін ғана 30-шы маусымның жаз айының алғашқы айының соңғы күнін бір жақсылап тұрып, тойлап достар іздеп көңіл бөлейік, жақындарымызға көңіл бөлейік. Палшандарды қуантқыңыз келсе, тек қана олардың ұялы телефонын бізге жіберсеңіз болады. Біз таңғы хабардың ұжымы атынан, сіздің атыңыздан палшаныңызды құттықтап жіберуге дайынбыз. Дайынбыз, иә. Қызық болсын, иә. Бұлайша айтқанда қазіргі тілмен айтқанда пранк жасаудың шеберіміз. Сондықтан палшаныңыздың бүркеншік есімі қалай еді әскердегі? Соны да жазуды ұмытпаңыздар. Және әскери бөлім, қай жерде әскери борышын өтеді. Соны да жазыңыздар. Немесе бір-біріңізді таппай жүрсеңіздер, қанекі жазыңыздар. Бүгін дүйім ел арқылы ең жақыныңызды тауып беруге біз барынша күш саламыз. Ендеше палшандар қайда? Мейрамбек, енді жаңа хабардың барысында сен айтып өттің, біздің әбу әскерге барайын деп жатыр, бірақ көңіл күйі жоқ, жағымсыз жаңалық дедің. Неліктен енді қазіргі жастардың арасында әскери борышын өтеуге деген сұраныс аз? Өткені әбу кешеден бастап, бір керемет ай десе аузы, күн десе көзі бар. Ақ тауықтың қандай болған бір арумен достасып, сөз байласа бастады. Сол қыз әсер етті ме? Білмеймін ғой, әскерге барам деп жүрген, енді әскерден айнып қапты. Өйткені бір жыл мен сені күте алмаймын десе керек, сүйген жүрек. Бірақ жүрегі бебеу қаққан біздің әбу жарайды. Әскери борышым ол сенің алдындағы борышым ғой деп әскерден бас тартса керек деп ойлап отыр. Мен білмеймін ғой, енді қайдан білейін. Әскери борыш деген ол отан алдындағы парыз емес пе? Енді соны түсінбей жүрміз ғой, міне идеология да осында. Білесің бе? Қазіргі уақытта мысалы әкеміз, ағаларымыз бас қосып қалған кезде ең айтылатын, ең қызықты тұшымды әңгімелердің бәрі әскердегі қызықтар. Рас қой? Әкеңнен сұрадың ба? Әкең Ерболдан сұрасаң, ол да айтып береді. Міне көрдің ба? Әскерде болмағанда осылай. Әскердегі қызық демекші олардың қолындағы тән таңба бар. Тән таңбасы бар, бұлай. Олардың бірге гитарамен шырқайтын әндері бар. Оның өзі қандай қызық. Нағыз керемет. Романтика, романтика. Ол кездегі қандай еді? Хат жазуды айтсайшы. Айтылай, пайшыркын, пайшыркын. Екеуміз бір 76-77-тегі ата мен әже ұқсап, бірақ бала күнде қалған, естелікте қалған нәрсені айтуы міндеттіміз. Қымбатты көрермен, осыдан 15 жыл, бәлкім 20 жыл бұрын қалай болу жетті, ауылда әскерге кетіп бара жатқан көрші ағамыз, біздің Серік Сәрсенбаев деген ағам бар, көршім. Серікті көріп отырсаңыз, ол кісі тәжік ауған соғысына бітімгерлік мақсатпен барып, 2 жыл ма, әлде 3 жыл ма әскерде болған. Автоматпен фотоға түсіп таудың ортасында сөйтіп түскен суреттерін әлгіде мақтаныш етіп, тіпті біз Серік ағамызға әлгіде ұқсауға тырысамыз. Сол кезде қалайды, ауылға көлік келеді, жүк көлігі келеді. Бәрі гитарамен, сол күні 5 жыл болады, 5 жыл. Содан соң олар қыздар жылап, сықтап, шығарып салады. 2 жыл әндетіп, сөйтіп кететін. Содан соң оларды күтетін біз. Ой, пәленше күні және бір жылына бір рет келіп кететін ауылға. Ой, қандай керемет. Сондай бір үлкен бір салтанатты сәт еді.
әскерге барудың бір азамат атанудың бір үлгісі, бір шарты болып есептелетін. Өкінішке қарай заманның талабы, уақыттың қажеттілігіне байланысты деп айтамыз ба, әлде жастардың талғамының мүмкін өмірге деген дүниетанымның өзгерісіне байланысты ма, қазір әскерге бару аса сәнде емес. Енді сенің айтқан оқиғаларынан мен де хабардармын. Енді бір ауылда тұрмасақ та, біздің ауылда да қалай болады? Біздің ауылда да ер азаматтар жиналатын. Кәдімгідей бір ата-анасы қобалжып, жаңағы өзің айтқандай қыз-келіншектер жыласып, енді керемет бір атмосферада деп айтайын десем, бір жағынан ұлыңды енді қандай ана болмасын қимайды. Ал бір қарасаң, оның өзі бір ерекше. Елестеш, сол кезде 1980 жыл болсын, иә? Деген себебім, қай жыл екен білмеймін ғой. Сол жылы біз сүйіктің кетіп бара жатыр 2 жыл әскерге. Қалай шығарып салушы едің? Мәссаған. Қазір көрерменнен сұрап алайықшы, одан кейін айтамын мен, ойланып алайықшы. Иә, бізге байланысқа шыққан көрермен бар екен. Армысыз, сіз тікелей эфирдесіз. Түркістан облысынан. Түрленген Түркістаннан хабарласқан біздің сүйікті көрерменіміз Гүлсара ханым. Сәлеметсіз бе? Саламатсыңдар. Саламатсыңдар, қалайсыңдар? Саламатсыз. Қалайсыз, қалыңыз қалай, Гүлсара ханым? Бүгінгі күндеріңе сәттілік тілеймін. Мейрамыңызбен ашқат. Бүгінгі тақырыптарым өте тамаша екен. Біздің Қазақстанның жігіттері осындай отанын қорғауға бара берсін. Иә. Мен өзімнің 2 балам әскерге барып деген, 3-ші балам пока барып жатқан жоқ. Ұлдарыңыздың атын біле кетейік. 7-ші балам осы бір қызық айтайын сендерге. Қостанай облысына жаңағы военный часть бар ғой Қостанайда, сол жерде болған. Сол барды да армияға. Содан күніге сөйлесіп жүреміз, қалай жағдай, жақсы, жақсы деп. Бір күні бір қасындағы бала звондады. Мен үлкен балам звондады. Мама өстіп Бағлан, Ермаханбетов Бағланда балам. Осындай госпитальға түсіп қапты деп. Содан мен жан ұшыра жаңа билет іздеп, Қостанайға баратын болдым ғой жаңа дереу, ақша іздеп. Түркістаннан Қостанайға бармақшы болдыңыз. Сосын номер бар еді менде. Сол номерге хабарластым, бірінші қой хабарласайыншы деп ше. Сөйтіп звондасам, қазір Ермаханбет Бағланды қазір шақырам деп. Әй, госпитальда жатыр деп отыр еді ғой бұл деп. Телефонға жүгіріп бір кезде 2-3 минуттан кейін балам келді. Сөйтіп мама қалайсыз дейді. Мен бірақ сенбеймін, жа өтірік айтып жатқан шығар бұлар, жасырып жатыр деп. Сөйтіп Бағлан қалайсың десем, жақсы мама қалайсыз дейді. Сонда да сенбей тұрмын, сөйтіп үйде қарындасын айттым. Ағни, үйде қарындасың аты кім дедім. Сөйтсе мама сізге не болған, Ағниет қой дейді. Сол кезде барып сендім да балама. Аман есен тірі екеніне да. Сөйтіп жүрегім сондай бір қатты, сондай бір оқиға болған. Сөйтіп құрсын балдарымды бұдан кейін армияға жібермеймін деймін, бірақ жақсы борышын өтеп келді. Әскерге барып келгеннен кейін балаңыздың бойында азаматтық бір батырлық, батылдықты байқадыңыз ғой, өзгеріп келді ғой. Иә, сондай болып келді. Жақсы ғой. Тамаша. Көп-көп рахмет, Гүлсара ханым. Шын мәнісінде өмірде болған міне. Таза. Көз көргеннің мысалы шын мәнісінде. Рахмет болды, жақсы сендерге. Бүгінгі күндеріңе сәттілік. Рахмет. Рахмет сізге, ұлдарыңызға бізден дұғай-дұғай сәлем. Осындай қазақтың арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, қырандай күшті қанатты жастары жасай берсін деп тілек білдіремін. Көрдің ғой, өзіңе қандай жігіттер ұнайды? Енді сабырлы, салмақты. Салмақты болғанда физикалық? Физикалық тұрғыдан да. Моральдық тұрғыдан да. Моральдық тұрғыдан да. Содан? Білімді. Сосын арақатынаста өктем болатын, өзінің сөзін өткіз алатын қайсар мінезді жігіттерін айт. Ең бастысы әскери борышын өтеген болса, және жаңағы қалған мен атап шыққан қасиеттердің бәрі бойында табылатын болса, ол кісінің 60-80% менің көңілімді аулауға мүмкіндігі бар. Тамаша, қанеке, әскерде жүрген, әскерде болған жігіттер, бұнда жеңілдік бола бермейді. Мен асыл зат бүгін сырын айтам деп шынын айтты. Бұл бұрын соңды болмаған, бұл таңға жайып жобада, таңғы хабарда. Асыл заттың жүрегін жаулау үшін әскери борышыңызды өтесеңіз жеткілікті. Әскери борышын өтеген азаматтың бойында батылдық та, білімділік те, қайраттылық та табылатын біздің асыл зат жүрегінің түкпірімен, жүрегімен сезіп отыр, иә? Иә, бізге хабарласқан көрермен бар екен тағы. Армысыз, сіз тікелей эфирде, сіз таңғы хабар сізді күтіп отыр.
Ассаламу алейкум, Бауыржа Мырза. Ассаламу алейкум, қалайсыздар? Жақсы, қалыңыз қалай? Көріңіз сәтті болсын. Мынау көріп, қуанып отырмын таңғы хабарларыңызды. Рахмет. Өзім әскерде болғанмын. О, керемет, керемет. Палшан, палшан деп қой. Неме, қай жерде болдыңыз? Қай жерде, қандай әскери бөлімде болдыңыз? Енді қазір бөлімін ұмыттым, уже 17 жыл уақыт өтіп кетті, бірақ Маханчы қаласында болдым. Бүркеншік есіміңізді айтыңызшы, бүркеншік есім болады ғой, енді әскерге барып білгендер енді біз білеміз ғой. Енді ондай есім болған жоқ өзімде. Есім бауырдан. Сіз Бақты ауылында шекара қызметінде болдыңыз ғой? Аха, Бақтыда, аха, шекарада. Тамаша, тамаша. Біздің... 2 жыл болды армияда, әскерде. Сонлан енді құттықтай ше, мен ол Соқай ауылында өзімнің кейін сұлшы еткен әскери балам деп айтады ғой бұлай. Ақмолдаулы Азат деген жігітке Тараз қаласында фамилиярымды ұмытқаппын ғой. 17 жыл өтіп кетті ғой не дегенмен. Кейін өзімнің Жұмахан Асқар деген жігіт бар еді. Сол кісілерге сәлем жолдаймын. Кипиш деген бала береді, жақсы жігіт. Сол кісіге жолдаймын. Өзіңіздің лақабатыңызды айтпадыңыз ау деймін? Айтпады. Бауыржан Мырза, өзіңіз айтпадыңыз? Енді Бауыржан деп мен көбісі былай іштей былай лақабат қойған жоқпын өзіме. Берсе деп айтады енді Бауыржан Мырза, қойсаңшы енді. Сіз армияда сіз жүрдіңіз ғой, білеміз ғой. Блатной болып келгеніңізді де білеміз. Сонда еденді кім жоуды дейсің ғой? Еден жоған жоқ, еден жоғбағаныңызды білеміз, және ротаны ұстағаныңызды да білеміз. Сіздің енді бүркеншік есіміңіз болмаған. Сонда енді 2 жыл болдық қой әскерде. Айтпай, жаман болған жоқ, әскер деген жақсы ғой негізінен. Қарындасымды айтып отыр ғой. Осындай жақсы мықты оқып келесің деп, жігіттерге осы Қазақстан азаматтарына тілейтінім, әскерге барыңдар. Келесіздер, мысалы сәл қиналсам, сол әскерде өмірімде есім аламын да, кішкене қиыншылықтар жеңемін. Жаңадай шөлді көрдік, жаңадай ниетті көрдік, бәрін көргеннен кейін барып, өзің бір, өзіңді күшті ұстайды дейсің. Өмірге өте пайдасы мықты. Енді Бауке Мырза, Бауке Мырза енді сұрайын енді. Енді әскерде болғаннан кейін енді Бауыржан Мырза демейін, енді Бауке деп айтқаным ғой өзім түсініп. Енді Алакөлге шомылған шығарсың, кезінде енді Қабанбай батыр да сол жорықтан келгеннен кейін серіктерін алып Алакөлге шомылады дейді. Бірақ енді мына заманда енді соғыс емес қой, бейбітшілікті күзетіп жүрген жандарсыздар. Алакөлге шомылып, былай күш қуат алып дегендей, ондай болды ма, есіңізде ме? Иә, бардық қой Алакөлге шомылдық. Иә, иә, дұрыс, дұрыс, дұрыс. Тамаша, тамаша, Бауыржан Мырза, өте тамаша. Хабарласқаныңызға рахмет. Алакөлге барып шомылдық және шомылдырдық қой деп қойсаңызшы. Керемет, керемет, қуанып тұрмын, осындай жігіттер көп болсын. Хабарларыңыз әрқашан да алға. Алғаса берсін, рахмет сіздерге, мағатсы. Рахмет сізге де. Рахмет. Палшандар, служақтар жасасын. Иә, палшандардың есімін кәдімге тізіп берді. Көп-көп рахмет. Тамаша, рахмет. Қазір бүгінгі служақтардың Бауыржан Мырза, Бауке, сіздің құрметіңізге қазір алмазды әндеттедім. Әндеттеді, әндеттеді, әне айтады сіз үшін. Сондықтан бүгінгі хабар өте ерекше, қанекей достар, әртпестер, служақтар, палшандар, қат жазайық, қызықты оқиғаларымызды айтайық. Әскердегі өмір несімен ерекше олды, қанекей сіздер қат жазыңыздар, ал қазір бізде... Мерамбек, сен күшкене сабаңға түсесің ау. Неге? Мына бір әскери адамның образынан шығып, қазіргі қонақтарымызды әдемілеп қарсы алсақ. Сөйтейін бе? Әйтпесе мына дауыс ырғағымен сен қорқытып аласың. Қорқытып алайын ба? Өзім қорқып кеттім өз дауысымнан. Мен де қорқып кеттім иә. Форма дауыс. Мейрамбек, Мейрамбек, мұндай емес еді ғой деп қоямын. Өзіңді өртірілдім, кешіріңіздер. Иә, қонақтарымызды шақырайықшы. Үркітпейік, қорқытпай. Иә, ашуланып кетемін ғой кішкене, мен әскерден не бар? Тамаша жігіттер, түрлетіңіздер, көңіл күйлеріңіз жоқ қой, бәрі жақсы жігіттер? Көңіл күй жақсы. Армияда болмаған сияқтысыздар ғой? Болдық армияда. Болдыңыздар ма армияда? Болдық армияда. Өте керемет бүгін қымбатты көрермен, бүгінде міне Қазақ спортына өзінің үлес қосып жүрген Жанбота Мырза және Жайдар Мырза келіп отыр. Енді бүгінгі тақырыпты біздің түрімізге қарасаңыз 30 маусымның 1-7 мамырында отқан сияқты кейіпте отырғанымызбен, біз енді Қазақтың азаматтарын рухын көтерейік деп, мына кішкене азаматтықты қалыптастырайық, мына жігіттердің бойындағы батылдықты, жүректілікті арттыру мақсатында бүгінгі тақырыпты осылай алдық та, сосын айтқаннан кейін өзіміз костюм киіп отырғанын ыңғай шығар деп, енді ыстық болса да қалың дау сияқты, иә, терлеп отырмыз, білмеймін. Осындай киіммен, әскери киіммен сіздерді қарсы алдық.
Қош келдіңіздер. Қош келдіңіздер. Көңіл күйлер қызға бәрі жақсы ма? Керемет. Таңертең нешеде тұрасыздар? Алтыда. Алтыда тұрады. Дұрыс айтасың, міне әскерде болған азаматтар таңертең алтыда тұрады дейді. Әскери өмір несімен есте қалды? Жігіттер шым-шымдап сыр шертіп отыр. Жамбота. Әскерде болмаған ма? Болғандардың, мен сияқты болғандардың қасынан қалмайды, иә? Бізде Жамбота ұлттық құрама командасы мүшесі, қазір әскерде болмаса да. Иә, бірақ иә. Дзюдодан халықаралық дәрежедегі додаларда ел намысын қорғап жүрген ең табысты спортшылардың бірі екенін білеміз, және спорт шебері екенін жақсы білеміз. Енді былайша айтқанда әскерге барғанмен бірдей ғой. Әскерге барғанмен бірдей. Енді өзіңіз әскерде болған сияқтысыз. Әскерде болған, мен Қапшағайда. Қапшағайда болған, яғни парашюттен секіретін әскерде. Парашюттен секіріп десантта. Ой, тамаша. Сол сөзде Бұдыбым қалайды? Бұдыбым еді? Дұшыбы. А, дұшыбы. Дұшыбы, е. Сөз жерде әскерге борышымызды атқардық. Енді әскерге барған дұрыс деп ойлаймын негізі. Әскерге өйткені әскерде жігеріңді, өзің қандай азамат екеніңді біліп қайтасың. Өзің тәрбиелейсің біріншіден. Азамат болып келесің ғой әскерден, бір жақсы. Өзіңіздің ұлыңызды жіберетін бе едіңіз әскерге? Әрине. Әрине жіберушімін. Енді қазіргі таңда көп ата-аналар қарсылық білдіріп жатыр. Бір құжаттарды, рас шындыққа жанаспайтын қағаздарды дайындап, әрекеттерге бару мүмкін. Майтабандар көп қой бізде. Бізде классикалық ол халық қойының бір жолы ол майтабан деген әңгіме ғой. Мен ана әскерге оқу бітіріп, соның неге военкоматқа шақырды. Сол жерде мен де ойладым, бармай ақ қояйын, ары қарай күресем ғой әлі деп. Ол кезде енді күресіп жүрген кезіміз. Содан кейін военкоматқа шақырғаннан кейін бардық та, сол медосмотрды өтіп, ойладым, медосмотрды өттім, бір жыл шегеріп, бір жыл демалыс ала тұрайын деп ойлағам. Сол жерде майор бір кісі, не әскерге барудан қорқасың ба дейді маған. Жоқ, қорықпаймын дедім. Оны неғып бармайсың дейді. Сол өзім намыстанып кеттім де, бір сөзіне соны неғып бармаймын, қорқам ба деп. Сөйтіп ертеңінде уже неге кетіп қалдық, әскерге кетіп қалдық. Сөйтіп әскерде оқып қайттық. Қанша жыл болдыңыздар? Бір жарым жыл. Бір жарым жыл болдыңыздар. Бүркеншігесін болады дейді ғой әскерде. Ау. Бүркеншігесін, лақап ат. Лақап ат. Әскерде лақап атымыз әртүрлі болды ғой. Жако дейтін көбі. Жақсы таңдап отырмын. Жақсы таңдап отырмын. Түр сымбатына қарасам, еден жумаған сияқты, керісінше жуғызған сияқты. Жоқ, ол жерде. Әлде жудыңыз ба? Ол жерде бәрі болады ғой. Еден жумадым деп айтуға болмайды. Өйткені кезекші болып шығасың. Басында кезекші болған кезде енді өзің тұратын жеріңді өзің әрине жуасың, саған ешкім ол жерде жуып бермейді. Біріншіден. Өз жеріңді, өзің тұратын жерді таза ұстаған дұрыс. Құрметті Қазақстан, құрметті таңғы хабар ұжымы, Қазақстандағы жалғыз адам, еден жуған жалғыз адам шындықты айтты. Бәрекелді. Шынымен де бәрі жуғызып келеді. Сөйтсем бәрі сізге жұмысады екен ғой. Бәрі маған жұмысқан мысалы. Біздің Жамбота мырзаға жұмылдырды екен. Енді шәкіртіңіз туралы білгіңіз келеді. Шәкіртіміз қазір ұлттық құрамада, бұйырса олимпиадаға, паралимпиадаға жолдама алдық. Осы жолы Англияда халықаралық жарыста болып келдік. Гран-приде күміс жүлдегер болды. Және енді бұйырса енді 2 айдан кейін паралимпиада Японияға. Дайындық қалай? Дайындық өте жақсы, керемет. Жалпы енді өзіңізді әңгімеге тартайын. Өзің бір сыр суыртпақта әңгіме айтпасаңыз, өзіңіз нағыз спортшы сияқты бір адамның қас қағым сияқтын бақылап отырады екен, әр әрекетін бақылап отырады екен. Өте қырағылығыңызға тәнті болып отырмын. Енді әскери өмір, әскери жалпы ер азамат болып қалыптасу үшін қандай саланы меңгерген дұрыс? Айтыңызшы, спортқа байланыстырып айтсаңыз тіпті жақсы. Енді негізі ең бірінші білім керек. Білімсіз болған спорт негізінде. Ол да кішкене олқы жерлері бар деп ойлаймын. Енді біз ұстаздарымыз бар, спорт академия туризмде да бізге білім жақсы берді. Оның алдында интернатта оқып, Ибрагим Юсупбаев атындағы 4-ші интернатта мектеп интернатын тәмамдадық. Енді ол жерді жақсы бітіріп шықтық. Ең бірінші адамға білім керек деп ойлаймын. Одан кейін спорт пен білім екеуі қатар жүрсе, нұр үстіне нұр деп ойлаймын. Енді әрбір спорт түрінің өзінің ерекшеліктері бар, иә? Каратэ ол рухты талап етеді. Енді қазақ күрес ол бір айла тәсілдерді қолдану арқылы жаңағы не дейді, төбелесудің түрі. Ал дзюдоның ерекшелігі қандай? Қазақша күресте мысалы, ол жерде партер дейді ғой, жерде отырып күресу жоқ. Ал дзюдо күресінде
жаңағы ауырту тәсілдері бар, қылқындыру тәсілдері бар. Өте күрделі күрес деп айтсақ, вот айырмашылығы сода. Енді бір өміріңізге бір қауіп төніп, денсаулығыңызға зақым деген кездер болған жоқ па? Спорт болғасын әрине болады, енді спорттың ең ауыр сәттері деп айтсақ болады. Жарақат алған кездер болады, бірақ Аллаға шүкір емделіп, сағымызды сындырмай, ары қарай осы спортты жалғастырдық. Енді сөзіңізді өзіңізге бұрсам деп отырмын. Енді былайша айтқанда шәкірттердің рухани әкесісіз ғой. Әр баланың жетістігі ол өзінің туған әкесімен қатар осы жаттықтырушының да бір жан дүниесіне қозғау салатыны аз емес. Басқа қандай шәкірттеріңіз бар? Кімдер тәрбиелеп жатсыз? Жалпы қазіргі спортшылардың жеңіске деген құштарлығын қалай бағалайсыз? Сіздің кезіңіздегі спортшылар мен қазіргі спортшылардың арасындағы айырмашылық бар ма? Мына дайындық барысындағы сәттерге шолу жасай отырып айтып беріңізші. Қазір енді біз тәрбиелеп отырған және жаттықтырып отырған ұлттық құрама және Қазақстанның әр жер мүшесінен әр облыстан өңірінен деп айтайық. Әр салмақта көптеген балуандар бар. Соларды біз тәрбиелейміз. Ол жерде әр балуанға келетін болсақ, оның әр қайсы әр түрлі, әр салмақта әр түрлі көреседі. Соларды тәрбиелеп отыр. Ал енді біздің кезіміздегі спортшылар мен қазір спорт деген жылдан жылға дамып келатыр ғой. Техникалық тұрғыдан бар жағынан, және ол жерде техника, психология, тактика, және даже фармакологияда рөл атқарады. Жылдан жылға дамып келе жатқаннан кейін жылдан жылға дайындық күшейе бастайды. Әр қарай өз өзіңді және жаттықтырушы ретінде өз өзіңді дамытпасаң, шеберлігіңді дамытпасаң, жаттықтырушылық шеберлігіңді бір орында қалып қаласың. Яғни бұрынғыдай күш атасын танымас дегеннің көп шешпейтін сәті болуы мүмкін. Ондай көп шеше қоймайды. Енді бірақ күш керек. Күш айтады ғой, күші бар алып та жығады, шалып та жығады деген. Күш енді бірінші күш керек деп ойлаймын. Ары қарай жаңағы психологиялық дайындық, және тактикалық дайындық, және басқа моральдық дайындық дегендердің бәрі керек. Енді жаттықтырушы бір жағынан мотивация беретін де бір ұстаз. Оқушыларыңызды, шәкірттеріңізді қалай ынталандырасыз, қалай қанаттандырасыз? Әр спортшыға ары қалай кейбіреуіне ұрып айтасың, кейбіреуіне ақылмен айтасың, еркелетіп айтасың, сол секілді ғой енді. Әрқайсының бабын табу керек. Әрқайсының бабын әр қалай табасың ғой. Ұрып айтасың деген кезде. Ұрсып айтасың, ұрсып. Ұрсып айтасың деген кезде кішкене жұмсақ тұр ғой. Жиі ұрса ма сізге? Жоқ, маған еркелетіп айтады. Еркелетіп айтады ма? Жалпы әр жетістігіңізге байланысты қалай дайындайды сізді бір жарысқа шығар алдында? Шаттықтырушы айтып беріңізші. Енді әр спортшының өзінің техникасына қарай, күресіне қарай, әр спортшыға өзіне жеке әдістер қояды, жеке тактика, сол бойынша дайындайды, әтті құрсымыз. Жақсы, тамаша. Англиядағы жарысқа сұрақ енді, Англиядағы жарыс енді шын мәнісінде, бұл енді Қазақстан деңгейіндегі емес, менде әлемдік деңгейдегі үлкен дода болғаннан кейін, ол жердің спортшылардың дайындығы да, олардың қарымы да өзгеше деп есептеймін. Қалай өтті жарыс? Жарыс өте керемет өтті. Қарсыластар қандай болды? Қарсыластар да өте мықты. Финалдық белесуге жолдама алған қарсыласым екі рет ұтылғанмын осыған дейін. Осы жарыста осы бапкерлердің арқасында, дайындығының арқасында, өзіміздің дайындығымыздың арқасында, тынбай еңбектің арқасында осы финалдық жолдаманы осы украиналық Назаренко деген, Александр Назаренко деген спортшы бар мықты. Сол спортшыны жеңіп финалға жолдама алдық. Керемет, керемет. Қандай әдіспен өтті осы? Бұл қазақ күресінде жартылай жеңіс дейді, а дзюдо күресінде базари дейді. Базари әдісімен өтті ғой. Базари. Енді ұстаздан шәкірт озар дейді. Сіздің де болашақта бәлкім шәкірт тәрбиелейтін ойыңыз бар шығар. Енді бұл салада жүргеннен кейін. Негізі иә, бар шәкірт тәрбиелейтін. Кішкене қорқақтап айтқан сияқты болды ма? Кішкене асудыңызшы. Ойланып айтқан сияқты болды. Тамаша. Ал енді қайтадан әскери өмірге оралайық. Әскери қызықтар ол мәңгілік тақырып қой. Үлкендер бас қосса да ер азаматтардың бір рухын шыңдайтын да бір орта ғой негізі. Шындық керек соңғы кездері бір сары басылымдар, шоу бизнеске, әлеуметтік желіге байланып қалған заманда кейде нағыз ер жүректілікті, осы нағыз қандыгөлек жолдастардың осындай бір қызықты әңгімелерін жиі ести алмаймыз. Әскерде қандай қызықтар болды? Аға, айтып отырсаңызшы. Әскерде
Әскерде қызық көп қой. Барғаннан бастап қызық болады, аяғына дейін қызық болады осы. Біздің Мейрамбек енді отан алдындағы борышын өтемеген. Бізде анау ең бірінші жаңағы парашюттен секіруге болдық қой, соған дайындаламыз. Парашюттен секірерден алдында сен жаңағы өзің парашютыңды өзің жинайсың. Жинайсың, қайтадан ашасың, қайтадан жинайсың, қайтадан күнде жинай бересің. Вертолет келгенше жаңағы тікұшақ 10 күннен кейін келеді десе, 10 күн бой жаңағы соған асығасың да жаңағы. Содан кейін жаңағы неге барасың? Секретін не дейді? Алаңға. Алаңға. Соған барасың. Ол да біраз километрді. Бір 10 километр, 10 километр барасың, қайтасың. Анау тікұшақ келмей қалуы мүмкін ол. Ауа райының өзгерісіне байланысты жаңағы парашюттен секіруге қолайсыз жағдай болуы мүмкін. Сөйтіп бір күн жоқ, екі күн жоқ анам тосып отырасың. Сағат бірде келу керек болса, сағат 12-ге дейін отырасың тосып анан. Содан бір кезде келмей ақ қойса екен, бірге жақындаған кезде келмей ақ қойса екен, келмей ақ қойса екен деп ойлайсың. Үш күн жүрдік сөйтіп. Үшінші күні жаңағы бірінші секірген кезде қобалжисың ғой жаңағы. Үшінші күні әзер дегенде жаңағы ауа райының қолайлы жағдайына байланысты біздің тікұшағымыз келді. Сөйтіп секірдік. Біріншісінде енді қорқынышты болды секірген кезде. Бірақ енді амал жоқ, секіресің. Бұйрықты орындау керек. Секіріп бара жатқан кезде парашют ашылмай қалса деген бір қорқыныш, үрей болады шығар. Жоқ, парашют ашылмай қалса деген басында болады, бірақ енді ол жерде парашют деген 99.9%-ға ашылу керек. Өйткені сен өзің жаңағы ашасың и мен жерде приборым болады жаныңда, ол өзі автоматты түрде тоже жаңағы парашютты ашады. Содан кейін кішкене ашылады ғой парашют. Бәрі өзіңе деген бір сенімділігің күшейеді. Өзіңе деген сенімділік болады. Бірақ енді секірген кезде парашюттің ашылған кезде ол енді ең жақсы сәт деп ойлаймын. Өйткені аспан деген тып тыныш болады да. Тып тыныш аспан деген бір 3 минутқа демалып. Жерге қонғанда проблема басталады ма? Жоқ. Несие, үйдің проблемасы, басқа проблема басталып кетеді. Ол жерде әскер ғой, әскерде проблема. Әскерде айтпақшы, әскерде проблема болмайды. Өз өмірімен шатастыра беремін осы. Тұрсақ, тұрсақ. Енді әскери өмірдегі жаңағы Мейрамбек көрмеген енді сіз айтып баяндап жатсыз, тамақтану қалай болды? Ол жақта бір ыстық таңғы ас деген сияқты болды ма? Әлде бір үйдің тамағын сағынатын кез сағынған шығарсыздар? Үйдің тамағын әрине сағынасың. Өйткені үйдің тамағын ол жетпейді. Ол жаңағы любой ресторанға барсаң да үйдің тамағын сағынасың ғой, сол секілді тамағы жаман болды деп айтпаймын, жақсы болды. Тамағы жаман болса, жаман болмаса бәрі әскерде жүрмейді ғой. Енді соңғы сұрақ, әскер десе бірден алшақтағы ара қатынас еске түседі. Қандай қатынас? Сезім ғой, қыз бен жігіттің арасындағы сезім. Енді сіз әскерге кетіп бара жатқан кезде сүйіктіңіз болды ма, қалай шығарып салды? Ол кезде жолым болды десеңізші. Өзім сәт солай түсті, өзім жеп жеңіл кетіп қалдым ертең. Бір күннің ішінде. Енді жора жолдастарыңыздың арасында бір кәдімгідей хат алмасып, бір бірін сағынысып жүрген. Болды ондай, иә. Кейін жағдайда жігіттер ренжіп жатады ғой, күтпеді, тұрмысқа шығып кетті деп. Хат алмасу жайында бір айтып берейін, жаңағы біз жаңағы бара салған күні әскерге хат жаздырды, үйлеріңе хат жазыңдар деп. Соны жаңағы хат жаздық, жүреді осында осында Қапшағайға жеттік, аман есен біздік. Соны салып жерген, содан кейін бір жарым айдан кейін не болады? Борышыңды ант қабылдап, соны бір күндік жаңағы демалысқа жібереді. Соны үйге келдім де, соны хатты алдыңдар ма десем, жоқ алған жоқпыз хат дейді де. Соны почтаны барып тексерсем, сол өз хатымды өзім алып тұрмын ғой. Үйде қарамаған. Үйдегілер қарамаған, сөйтіп өз хатымды өзім алып, өзім оқыдым содан кейін. Қызық болған екен, иә. Шын мәнісінде бүгін өте қызықты әңгіме қозғап жатырсыз. Енді бұл дейтін нағыз ер азаматтар үшін өте пайдалы болды деп есептеймін. Себебі қазір бір бірімізді тәрбиелейтін, бір бірімізге тәлім, ғылымдық бағыттағы дүниелерді насихаттайтын уақыттың өзі ғой. Сондықтан біздің студиямызға келіп, осында келелі әңгімеңізді айтып, жаттықтыру саласындағы сонымен қатар азамат болудың үлгісін көрсете білгендеріңіз үшін көп-көп рахмет. Алдағы олимпиадада бағың жансын, шыңнан шыңға қазақтың абыройын әлемдік деңгейде танытуыңызға біз сенеміз және әрқашан жанкүйер болатынымызды айтқым келеді. Рахмет көп. Иә, сіздерден енді таңғы хабардың көрермендеріне таңғы тілек, мотивация болсын. Иә, рахмет. Айтыңызшы. Енді
барлық жастарға әскерге бару міндетті деп ойлаймын. Өйткені ол жерде біріншіден өзің туып өскен ата-анаң тұратын туған жеріңді борышыңды атқарасың, қорғайсың. Екіншіден өз-өзің тәрбиелейсің екіншіден. Ең маңыздысы жәнегі жігіт қасиетің тәрбиелейсің әскерде. Әр азамат ойлаймын әскерден кейін ол басқалай жақсы жаққа өзгеріп келеді деп. Өйткені бір жыл қазір бір жыл ма? Бір жыл ғой. Бір жылда біраз нәрсе өзгереді ғой адамның психологиясында. Сол дұрыс жағына тәрбиелейді деп ойлаймын негізі. Мен әр жәнегі әр спортшыға, әр жас балаға оқудан кейін өзім ұстазмын және қазақтың спорт және туризм академиясында оқудан кейін бірінші әскерге барасыңдар ма деп сұраймын. Әскерге жолдама жіберемін. Өзім әскер борышымды атқарған жерге сол жерге жолдама жіберемін. Сол жерге барыңдар деп. Иә. Басқасында. Дұрыс деп ойлаймын әскерге барған. Сіздің тілегіңізді. Енді мен өзім әскерге бармасам да ойлаймын. Әскерге барған дұрыс деп. Өйткені ағаларым әскерде болған, әкеміз айтып отырады. Әскердегі қызықтарын, әскердегі осындай әскерге баратын жігіттердің ер жүрек көп шығатындығын. Сондықтан әскерге бармағандар әскерге барсын деп айтады. Тамаша, тамаша, рахмет. Таңғы тілек қабыл болады дейді ғой. Сізге жеңіс тілейміз. Алдағы паралимпиада ойындарында жеңіспен оралуыңызға шын жүректен тілектеспіз. Таңғы хабар жұмаатынан біз сізге қолдау көрсетуге дайынбыз. Біз отырамыз, асыл зат екеміз. Алға, алға деп. Қымбатты көрермен, арнамыздан алыстамаңыздар. Эфирде таңғы ғажайып жоба, таңғы хабар. Қызық енді басталды. Арнамыздан алыстамаңыздар. Ал қазір бізде жарнама. Қымбатты көрермен, таң жарық біздің сүйікті көрермен эфирде нағыз әскери өмірді, нағыз азаматтықты қолдайтын, насихаттайтын таңғажайып жоба таңғы хабар. Бізге хабарласқан көрермен бар, байланысқа қосып сұхбаттасақ. Көкшетау қаласынан хабарласқан Серік Мырза, біз сізді тыңдауға дайынбыз. Ассалаумалейкум. Ассалаумалейкум, Серік Мырза. Таң жарық. Телекөрермендер, Қазақстан еліне сәлем берейін. Мен мына хабарластырғаным, мен... Байланысыңызды кетті өкінішке қарай. Серік Мырза қайтадан қосылады. Қайтадан хабарласыңыз, сізбен міндетті түрде сөйлесеміз. Айтар бір қызығы бар сияқты. Айтпақшы, бізге хат жазды. Хат жазған жандар бар екен, соларға кезек береге. Қазір хат жазатын адамдар азайып кетті ғой. Сондықтан ақ жүрек жылы лебіздерін білдірген жандардың әр сөзін оқу бізге парыз. Біздің қасиетті борышымыз деп. Алмаздың шықаған әнінде де енді Алдабайдың кезінде күтмені деген хит әндер. Жазуды ұмытпа деген. Біздің көрерменнің де хатын оқуды ұмытпайық. Ендеше таң жарық болсын. Мен 4 баланың анасымын. 2 балам армияға барып келді дейді. Әскерге барған екен. 3-ші балам кеше жақында Шымкент қаласындағы ұланға кетті. Елімізді қорғайтын азаматтарымыз көп болсын дейді. Тамаша 3-ші ұлын әскерге жіберген анаға тек амандық тілейміз. Жарайсыз осындай нағыз отанын сүйген, халқын сүйген азаматтың анасы болу шын мәнісінде шын бақыт. Иә, жаңа бізге Көкшетаудан Серік Мырза хабарласса, енді Тараз қаласынан Берік Мырза хабарласып отыр. Жамбыл облысынан Берік Мырза хабарласып отыр. Берік Мырза хабарласып отыр. Армысыз? Берік Мырза дайын отырыңыз дейсің. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Қалайсыз, Берік Мырза? Уағалейкум ассалам. Амансыз ба? Таң жарық. Теледидардың дауысын басып, еме жарқын әңгімеге шақырам сізді. Таңғы хабарларыңызға сіздерге. Аха. Айтыңыз, айтыңыз, сізді тыңдап тұрмыз. Аха, мынау таңғы хабарға хабарласып, қазақ еліне сәлем жолдайын, мен де армияда болғамын. Оо, нағыз азамат, нағыз жігіт екенсіз. Украинада болдым 80-82 жылдары. Шетел асып кетіпсіз ғой. Қай жерде болдыңыз? Кімдер болды? Қалай болды? Қысқа нұсқа айтып берсеңізші. Украинада танковый войскада болдым. Чернобыльский облыс деген
тамаша болды, служба тамаша болды. Служактар қайда? Служактармен хабарласып тұрасыз ба? Енді бәрін көресің ой армияда. Ау. Украина бір қызын алып келген шығарсыз деп ойлап отырмыз енді. Иә. Қарауыл болдым. Тастап кеттім, алмай кеттім, тастап кеттім. Иә, көп-көп рахмет хабарласқаныңызға, Берік мырза. Дауысыңыздан қарап, бірден қазақтың нар тұлғалы ер азаматы екенін аңғардық, ұқтық. Сіздей азамат елімізде көп болсын. Хабарласқаныңызға көп-көп рахмет. Қымбатты көрермен, бүгін енді әскери тақырып, хабарласып жатқан адамдар өте көп, толассыз қоңыраулар, тіпті хаттың өзі өте көп екенін айтқым келеді. Сонымен қатар бізге хабарласқан кезде теледидардың дауысын сәл бәсеңдетіп, немесе өшіріп тастасаңыздар да болады. Сол кезде біздің сізбен сөйлескен кезде дауысымыз анық, бір-бірімізді оңай еститінімізді айтқым келеді. Ал енді хаттарға кезек берейік. Біздің тұрақты көрерменіміз ақын журналист Шаяхмет Құсайынұлы Алматы облысы Есік қаласынан былай дейді. Қайырлы таң, таң хабар жүргізушілер Мейрамбек пен Асыл зат дейді. Ассалаумағалейкум, алейкум, Асыл аға, еңбектеріңізге жеңіс, өмірлеріңізге бақыт тілеймін деп отыр, былай дейді. Мен 1968-1971 жылғы күзге дейін су астындағы сүңгуір қайықта қызмет еттім. 300-ден астам моряктар, яғни теңізшілер, мұхит түбінде бәрі бір кісінің баласына қызмет еттік. Атым қайықта торпедист болдым дейді. Жақсы қызметтің арқасында мечман дәрежесіне көтерілдім. Сол жерде бір жылдық партия мектебін бітіріп, 20-ға толмай коммунист болдым. Ең қызығы Абай Құнанбаевтың қомақты өлеңдер жинағын өзімен бірге алып кетіп, қазақты оның тілін сағынғанда Абаймен тілдесетінмін. Абайды арқалаған моряк, Абай үшін айқас деген өзімнің дастандарым бар. Жолбарыс жүрек деген мен туралы ақындар дастандар жазған дейді. Бір өкініштісі менімен бірге қызмет еткендердің ешкімі арамызда жоқ дейді. Бір сөзбен айтқанда, әскерлік қызмет мені шыңдады, шымырлады. Өмірге деген көзқарасым өзгерді дейді. Тамаша Шаяхмет мырза, сіздің әрбір жазбаңыз нағыз бірдің оғындай. Бізді жүрегімізге әсер етпей қоймайды, сондықтан дәл қазір сіздің құрметіңізге мына алдымда тұрған таңғы хабардың арнайы сыйлықтарын табыстауға рұқсат етіңіз. Міне, үнемі байқасаң ерте тұрып, бізге кез келген тақырыпқа байланысты хатын жазады, одан соң пікірін білдіреді, әрқашан бізге жылы лебізін білдіреді. Белсенді, иә, бір жағынан. Өте белсенді, сол себепті сізді бүгін марапаттауды жөн көрдік. Ендеше бір туар бауырым барабаншы Серёганың сәлемдемесін де қабыл алыңыз. Бізге енді мекен жайыңызды WhatsApp желісіндегі нөмірімізге жолдасаңыз, біз сізге сыйлықты салып жібереміз. Бізге енді қазір хабарласқан көрермен бар, байланысқа қосайық, пікірін білейік. Әскери борышын өтеді ме екен, немесе әскердің қызығы мен шыжығын бөлсе жатар армысыз? Оралбай мырза Маңғыстау облысынан хабарласып тұр. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Таң жарық, тыңдап тұрмыз. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Телевизордың дауысын кішкене басып, телефонмен сөйлесеңіз. Иә, мен мына бүгінгі тақырып бойынша, әрине, әскерге отан алдында борышын орындауға барған жігіттерге, әрине, жақсы ма? Өзімде 73-75 жылы. Әскерде болдыңыз? Әскерде болдым. Қай жақта болдыңыз? Ол кездері Хабаровск қаласы, Краснознаменный Дальневосточный военный округ. Қазір 46 жыл болды әскерде болғаныма. Мен оқушыларым әскерде келгеннен кейін алғашқы әскер дайындық пәні мұғалім болып жұмыс жасадым. Оқушыларым Афғанстанда болды. Әскери училищені бітіріп, қазір кезде отставкада. Сол кездер айтатын, ағай, сіз қатты ұстайтын едің, түнекке тартылды деп жүгіртіп, қатты тәртіпке бағындыратын едің, ол сізге рахмет деп, маған тарих хат жазған уақытында армияда болдым, мына жерде Германияда Дрезденнен сәлем, осындай сіздің айтқан, үйреткен барлық нелерің маған пайдасы тиді деп. Әрине, конечно, қазіргі кезде отан қорғауға барған жігіттерге өте мен риза боламын, себебі баяғы кеңес одағында емес, қазір көпшілік балалар армияға барғысы келмейді. Біздердің кезімізде, енді ертемізді айтсам, армияға бармаған қыздар болған,
қырындамайдым жағы жігіттерге. Ол армияға бармаған ғой ол деп. Қазір кезде енді ол армияға барсыз да бармызды да, бірақ түсіністікпен қарап, бәрі де осы түсініп, отан қорғау борысын орындап келінге не жетсін. Келе жақында да мен балдым осы ұлттық ұланда болды. Екіншісі ұлттық ұланда болды, кеше 16-сында келді армиядан. Өте қуаныштымын. Мен осы бірақ Ташкенттен шақырылдым. Красный знамени дальневосточный военный округ, ракетные войска артиллерия, командир боевой машины, боевым 21, катышта да болдым. Енді бір сұрайтын мен, егер мүмкін болса, мен осы Қазақстаннан бір досым бар еді, Сужак дейміз ғой, армейші. Соны таба алмайсың. Ол кезде Талдықорған облысы, Сарқанд қаласы, Фурқат 48, әліге дейін ұмытпаймын, 46 жыл болды. Соған көмектессеңіздер. Қайтадан досыңыздың аты жөнін тағы бір қайталап жіберсеңіз. Баран Анатолий Васильевич. Баран Анатолий Васильевич. Анатолий Васильевич. Сарқандтан Қанеке қымбатты көрермен, қателеспен Барак деді ғой, Анатолий Васильевичті танитындарыңыз. Баран Анатолий Васильевичті танитындарыңыз болса, ол кісі енді Алматы облысында тұратын біледі екен. Талдықорған облысы, Сарқанд қаласы, Фурқатов көшесі 48 деп. Тамаша. Болса, нөмірін алып көрсеңіздер маған. Иә, тамаша. Қымбатты көрермен, міне Оралбай мырза соны Маңғыстаудан арнайы хабарласып, өзінің әскерде болған досын іздеп жатыр. Ендеше Баран Анатолий Васильевичті танитындарыңыз болса, кім біледі, бәлкім туысқаныңыз шығар. Енді немесе әріптесіңіз шығар, танып жатсаңыздар, хабарласуды ұмытпаңыздар. Қанекей, досты таныстыруға, табыстыруға тырысайық. Иә, дүйім жұрт болып, қол ұшын созып, таныстырайық, табыстырайық. Рахмет сізге көп-көп. Оралбай мырза, көп-көп рахмет. Ал енді бүгін байқайсың, бүгінгі бағдарламаның өзі ерекше, иә? Бүгін әскери өмірді айтып отырып, тек қана біз енді әркім мүмкіндігіне қарай ғой, денсаулығына байланысты, қызығушылығына байланысты әскерге бара алады, немесе отан алдындағы борышын спорттағы тағы да басқа өнер арқылы да өзін дәлелдей біледі. Келесі көрерменіміздің пікірін біле салайық. Көкшетаудағы Серік ағамызға барласты. Қайтадан қосылды, иә, байланысқа. Серік мырза, ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Қалыңыз қалай, аға? Жақсысыз ба? Рахмет, ептеп-септеп жүріп отырмыз. Тамаша, қуаныштымыз. Мына сіздердің сұрақтарыңызға байланысты енді сізге хабарлаушылар көп шығар, енді мен тоқа тереңнен айтайын. Айтыңыз, айтыңыз. Анау мен биыл немеремді алып бардым военкоматқа. Жұрттар балаларына бармай жатады, мен немеремді алып бардым. Айтеев Рақат Арманович. Соны военкоматқа апарып едім, мынау мен алып келдім баламды, добровольцы деп білемін, әскерге алыңыздар деп. Олар айтады, мынау тарихта болмаған жағдай, ой-ой, ата, мынау немереңіздің балаларын, әкелері балаларын әкелермен жатады деп атады. Ғажап, ғажап. Мен айтам, қызыл кітапқа жазып қойыңдар мен деп қоямын. Сол биыл әскерге алды. Міне он шақтаға кім болды, өзінің әлгі присяга дейміз ғой, соны алып, міне біз қуанып отырмыз. Иә. Өзі мынау Честің полкына бар, Қарағанды облысында служить етіп жатыр. Сол төңіректе айтайын дегенім, мынау әріптестеріне, ана басшыларына үлкен табыс тілеймін, жақсы служить етіп, мынау елімізді қорғайтын үлкен азаматтар болса екен деймін. Соны айтайын деп едім мен. Тамаша, тамаша, орнымыздан тік тұрып қол соғуға әбден лайықпыз. Себебі осындай аталарымыз, ағаларымыз бар кезде қазақтың болашағы жарқын болмақ. Осындай немересін, баласын ерікті түрде сен әскерге міндетіңді атқаруың тиісің деп жетеліп жүретін әр азамат болса, біздің арманымыз да, біздің мақсатымыз да орындалатыны сөзсіз. Ендеше біртуар бауырым, барабаншы! Қайсар жан. Рас қой? Қайсар жан. Қайсар жан. Қымбатты көрермен, келесі бейнематериалды бірге көрейік. Негізі біз, мен өзім Парса елінде туғам, Тәжікстанда туғамыз. Сонау негізі ата-бабаларымыз Оралда толып өскен, сол жақтың адамы болған. Ақтабан шұбырында кезінде Парсы еліне, жағы, Тәжік еліне ауысып,
сол жақта біраз жыл өмір сүріп, 87 жылдары осы ата жұртқа қайтып келгенбіз. Қазір Қазығұрт ауданының өзінде тұрамын. Қызылқия деген сапқоз болған елді мекен, бұрынғы сапқоз, қазір ауыл, округ. Сол жерде мәдениет үйінде әдіскер болып жұмыс жасаймын қазіргі таңда. Рүстемнің көру мүмкіндігі шектелсе де, күнін өзгелерге қаратқысы келмейді. Тағдырдың жазуымен қос жанарынан айырылған Рүстем, денсаулығының кінәратын сылтау етіп, қол қусырып отырған емес. Бала кезінен білімге құштар. Ән айтып, спортпен шұғылданып, ел ішіндегі байқауларда бақ сынады. Қазірде сүйікті ісінен алыстай қойған жоқ. Қазір ешқандай қысылмай, қымтырылмай, кәдімгі қоғаммен жұмыс жасаудамын. Қазір барлығы дұрыс оң көзбен қарайды, барлығы сыйлайды, құрметтейді, өйткені республика деңгейінде, облыс деңгейінде өзімнің концерттерге қатысып, іс-шараларға қатысып, байқауларға қатысып, біразында жүлдегер атанған жайым бар. Енді біріншіден Аллаһтың сынағы, екіншіден ол дәрігерлердің жағы өрескел қателігі деп ойлаймын. Негізі 7 жасымда катаракты деген көз ауруының жеңіл желпі түрі бар. Соған шалынып, оның асқынған кезінде жағы ота жасау керек болған негізі. Ол асқынбай тұрып жасап жүрген. Қазақта сөз бар ғой, артық қылам деп тұртық қылдым деген. Сонда жағдайда, осында жағдайға шығар болдым. Әттеген-ай деген тұстар болады. Себебі мынау өмірлік жартаңдығыда кішкене сонда әттеген-ай дегендер болады. Себебі мені там немен өзім жағы ұялы телефон арқылы сөйлесіп танысып жүрем. Менің жалпы шығармашылығым, бөлегім, әндерім барлығы ұнап нетіп жатады. Көрген кезде уже басқаша жағдайда болады да. Сол жағы кішкене әттеген-ай дегенде болады. Мен сау болғанымда бұдан да дұрыс адамдар кездесіп баяғыда үйленіп кететін едім деген сияқты өкініштер болады негізі. Ендігі арманым сол өнерде де спортта да табысқа жетсем, жақсы салихалы жанға кезігіп отбасы құрсам деген жақсы мақсат мұрат бар негізі. Арман деген адамда арман деген бірақ арман болу керек деп ойлаймын негізі. Басқалары жағы мақсат болу керек деп ойлаймын негізі. Күн сәулесін бір сәтке болса да көру зағиптар үшін өмірдегі баға жетпес ең асыл арман. Айналадағына тек сипау арқылы ғана сезіп, көкірек көзімен көруден басқа қолдан келер шара жоқ. Алайда олар жазмыстың жазғанына жасымайтын қайсар жандар. Мейрамбек, мен бүгін саған бек ризамын. Ә? Әскерге бармасаң да барған кебін киіп әдемі отырсың. Қатырам иә мен иә. Өткені мен әскерге бармасам да қымбатты көрермен енді біздің таңғы хабар дейтін өтірікті айтпайтын, сценарияға байланбайтын бағдарлама болғандықтан шындықты айтайын. Ертең туысқандарым қарап отыр. Бірақ әскерге барғандармен жақын доспын. Негізі мен көшеде өскен баламын ғой. Бәрі куә. Әскерге барған досың бар ма? Досым бар. Жалғыз досым бар. Жалғыз досым бар. Біз Атырау облысы Құрманғазы ауданының дәшінде 3 Мейрамбек дейтін доспыз. 3 Мейрамбек. Үш Мейрамбек біз кәдімгі. Соң бірақ Мейрамбегі, бір Мейрамбегі ғана әскерге барған. Қазір хабарласып салыстырайын ба? Көрермен сөйлесіп алайық. Сөйлесіп алайық. Салыстырамыз. Соның қасында жүріп үйрендім ғой осының бәрін. Сосын өркен дейтін досым бір. Қазір енді көрерменмен тілдесіп алайықшы. Жарайды, жарайды. Жақсы, сөйлесіп алайық. Түркістан облысынан хабарласқан көрермен Әсіл. Әсіл есіні. Ой, атағандай күшті Әсіл. Қайтадан хабарласып жатар, иә? Қайтадан хабарласып, сізбен сөйлесеміз. Содан айтайын дегенім, өзім әскерге бармасам да солардың әңгімелерін тыңдаймын. Ромашка. Табуретка. Тағы не бар еді? Дембіл, ата, дух. Соның бәрін үйреніп алған ғой қастарында жүріп. Сөз көше жігітті тәрбиелейді. Кейде әскери өмірге бара алмай қалғандар, әскерге қатыса алмай қалғандардың бәрі көшеде жүрсе, ең болмағанда осындай жігіттердің қасына жүріп өзіңнің бір азамат екеніңді, жігіт екеніңді, өзіңді бір қыздардың алдындағы өзің бір пәс жоғары екеніңді байқай бастайсың. Көрдің бе? Досыма қарастырайын ба? Жан досым, Сахан Мейрамбек Шалқарұлы. Құрдастардың арасында ең бірінші әскерге барған жігіт. Ең бірінші және жалғыз. Жалғыз әскерге барған жігіт. Мейрамбек, Мейрамбекке хабарласқан жатыр. Мейрамбек, Мейрамбекке хабарласқан жатыр. Қымбатты туысқандар, көршілер, достар, көрейік әзір. Соның әңгімесін тыңдайық. Шынымен де болған ғой, тәуелсіздік кез күніге шыған әскерге барып келді. Қазіргі әскер қалай екен? Украинадағы жағдайды естіп жатсың. Болған жағдайды. Әскерге барған. Сонымен қарай жаңағы Қапшағайда болған оқиға. Ал тәуелсіз Қазақстан. Достарым,
қалай болған екен. Ал қымбат көрермен, дәл қазір менің жан досым Мейрамбек Сақанов Шалқаролына хабарласып отырмын, ол білмейді. Мейрамбек мырза, мен сіздің Мейрамбектің ұялы телефонында қалай сақталып тұрғаныңызды көріп алдым. Қазір енді жарнамаға өтейік, иә? Жарнама барысында бәлкім. Ассалаумағалейкум. Алейкумассалам. Қалайсың, жақсысың ба? Шүкір. Қайдасың, упорлы привет. Шошып кеттің бе? Қайсың досым, жақсысың ба? Бұл жерде менде дәл қазір хабар арнасын қоссаң болады. Тікелей эфирде хабар арнасында Сақанов Мейрамбек Шалқаролын тыңдай аласың. Мына жерде әңгіме болып жатыр. Михос? Аха. Асылзат дейтін, Михос қой, Михос. Асылзат, Михос. Асылзат айтады, сен армияда болмағансың дейді. Мен айтамын, мен болмағам армияда рас. Михос, сен енді достарымыздың арасында жалғыз армияда барып ел көріп келген адамсың ғой. Сондықтан мына білгенімді айтып жатырмын, армияда жүрген сияқты сезініп жатырмын өзімді. Қысқа нұсқа айтып берші, қайда болдың айтып берші, соны айта алмай жатырмын ғой мен. Мен ойлап отыр едім, ауыл сағынып жатыр ма, не болып кетті таңертеңмен. Ақша сұрайын деп жатыр деп ойлап қалдың ғой сен, иә? Иә, армия жақсы, Алматы қаласында болдым. Алматы қаласы, Спасская 67, Алматы 1, 20-21 әскери бөлімде 2008 жылы. Сен көп таяқ жетті дейді ғой. Көп таяқ жетті дейді ғой сені. Е, армияға бара салады. Қайта-қайта таяқ жетті. Қайда келдім деп айтырам. Енді бұл кезде баламыз ғой, мектеп жаңа бітірген. Мейрамбекті неге қоса алып кетпедіңіз өзіңізбен ертіп? Мейрамбек біздің арамызда сабақты жақсы оқыған, ертерек арман қуып ауылдан кетіп қалған баланың бірі ғой. Өмірді ерте көрген ба? Одан бұл Мейрамбек армияны ерте көрген ол, студенттік өмірді ерте көріп общагіде ұйықтап қалды. Иә. Мен көшеде күшті жүрдім ғой, айтшы Михос. Иә. Мен айтады, үйден шықпан деп. Аха, рахмет, көп-көп рахмет шын мәнісінде әскери өмірдегі қызық сәттерді айтып бергені үшін. Тек қана амандық тілеймін досым. Ал енді бүгін досымның құрметіне хабар арнасына арнайы жарнама. Қайтадан жалғастырамыз. Рахмет. YouTube арнамызда таңғы хабар. Көріңіз, пікір жазыңыз, лүпіл басыңыз. Жаңа шығарылымдарды өткізіп алмас үшін қоңыраушаны басуды ұмытпаңыз. Ендеше бізбен уақыт көңілді. Жаулап алды махаббат, әнім саған арналат. Ай-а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 й, яқсы өлем, менді сенің жақсы әнің болайын. Ақсы өлем, менді сенің жақсы әнің болайын. Рахмет. Күшті. Бүгінгі әскерде болмады сен, е? Қаһармандары. Әскерде болдың ба сен? Болдым ғой. Қойшы, өтіретті. Мен сияқты образ істеп тұрған, сомдап тұрған жоқсың ба? Жоқ, шын. Гвардияда жүрдім, 55-те Астанада. Рас айтыпсың ба? Иә. Әскерде. Бірақ военный билетім жоқ деп. Қалай болды? Не? Қалай болды? Жоқ, мен сендер сияқты былай бүйтіп шағайттап, маршавать етіп жүрген жоқпын әскерде. Өнер. Дыбыс режиссері болып сондай болып жүрдім. Түсінікті болды. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қоссақ. Ол бала? Ал бала апа десеңдерші, халыққа дейміз. Ол бала апа деңдер. Ол бала апа дейік. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе, Балхан? Қалайсыз? Сәлеметсіздер ма? Қалыңыз қалай? Әскерде болдыңыз ба? Сонымен бүгінгі тақырымыз әскери өмір. На хабар арнасында қызмет етіп отырған, таңғы хабар отырған жастар бәріңізге Алла разы болсын, өмірлі болыңыздар.
Құдай берген бала шағымда бәріңізді аман болыңыздар. Қауіпті ауру сырқаудан бәрінен Құдай сақтасын. Рахмет. Батамен көгереді дейді ғой, ерінбей жалықпай, бірінші батамды айтып алатын ұл бала апаларым болам таудай әжемін ау. Көп рахмет сізге, көп рахмет сізге. Мынау, енді мынау, өзім ұлға бергісіз қыз боп туылады дейді ғой, мұсылманды оны жақсы білесіздер жастар. Мына, дін мен ғылым екеуі қатар қойылғанына 30 жыл егеменді елде жақсы білесіздер. Сол үшін мен ер бала қысап қуанып отырамын, армияға біреу барып келіп жатса, барайын деп жатырса. Жалпы, Құдай берген бала шағамызда Құдайға шүкір, біреу заңгер болса, біреу дәрігер, патриот, қуанып отырамыз. Бәріңізге амандық болсын. Мен өзім енді көреген ана болғаннан кейін туа біткен көргендіміз, көргенді ата-анадан тәрбие алғанбыз, марқұмдар батырлардың тұқымымыз, әкеміз соғысқа қатысқан. Сол енді асылдың тұқымымыз, оны туған жеріміз тебір қылады, Арыс өңірі ұбала пай десе. Мен бұна бүгінгі тақырыпқа айтарым, көп сөйлеп қалды деп ренжіп қалмаңыздар. Мен жалпы өзім Құдай берген бала шағама да, мына кісінің бала шағасы демейін, бәріне де айтарым, адам өмірге келгеннен кейін төрт нәрсе қажет. Бірінші, анаңыздан алған тәрбиеңіз, ақ сүттен. Одан кейін мектептен алған, ұстаздан алған өнер біліміңіз. Содан кейін мына армияға, мына ер балаларымыз армияға бару, осы 3-4 тәртіпті өте бір бойыңызға сіңірсеңіз, келешекте өз өміріңізге өте бір темір қазық деп өзім солай қабылдаймын. Дұрыс айтасыз, өте дұрыс, орында түсіріңіз. Рахмет хабарласқаныңызға. Дұғай-дұғай, үш айлықтарыңыз емес, 100 жылдықтарыңыз тойлап жатыңыздар. Рахмет, көп-көп айтқаныңыз келсін. Хабарласып тұрыңыз. Ал енді бізге келіп түскен хаттарға кезек берейік. Сонымен бүгін әскери өмір ерекше тақырыпқа байланысты. Азима Маңғыстау облысынан, менің ұлым Тоқтасынов Әмірбек қазір Ақтөбе облысында Есет Батыр көшесі. Әскери бөлім 66-да 55 әскерлік міндетін өтеп жатыр. Негізі қазақтың әрбір ер азаматы әскерге барғаны дұрыс деп есептеймін. Бұйырса, ұлымның әскерге кеткеніне жақында 7 ай толыпты. Тілегім әрбір ата-анаға әскердегі ұлдары аман есен келсін деп тілек білдіремін дейді. Өте керемет. Біздің жаңадан қосылған оқырманымыз енді әлеуметтік желіде тіркелген атын шын мәнісінде оқу қиын. Анам Фатиманы Алматы қаласының тұрғынын туған күнімен құттықтап жіберсеңіздер дейді құттықтаушы қызы Айсұлу болады. Анаңызды бүгінгі 50 жас мерейтойымен шын жүректен құттықтаймыз, деніне саулық, отбасына амандық тілейміз. Барша бүгін айтулы күндерін, төл мерекелерін тойлап жатқан жандар, туған күндеріңіз құтты болсын, таңғы хабардың ұжымының атынан сіздерге бақыт, табыс, шаттық тілейміз. Айтпақшы, менде де қуаныш. Қымбатты сүйінші, сүйінші деген қымбатты көремін, сіздерден сүйінші сұрайын. Күні кеше ғана Мерғали Жақсыбек әулетінде дүбірлі той басталды. Мен енді жай ғана Мейрамбек емес, мен енді нағашы дейтін мәртебем бар. Менің туған қарындасым Таубалдиева Зарина Ерланқызы кеше ана танып өмірге кесте тігер келді. Ендеше Әділет пен Заринаның шаңырағындағы аянамыздың бауы берік болсын, ғұмыры ұзақ болсын, қуаныш көп болсын. Мерғали әулетін шын жүректен құттықтаймыз. Ал кеттік сүйрегі, маған рахмет қады. Сереме. Көрдің бе, мені қалай жақсы көреді. Қолдан келсе, қолшынан басты деген ғой, соның пайдаланып қалып жатқаным ғой. Инстаграм желісіне Фараби Мұрзада өзінің пікірін қалдырыпты. Мен әскерге барғым келеді, таяқ жесемді деп, ха-ха-ха деп артын күліпті. Тағы да бір пікір, армия десе көзіме жас келеді дейді. Енді анна жазған ау шамасы. Балам армияда 2 ай ғана, өзі 18-де дейді. Енді армиядан балаңыз аман есен оралсын. Шын мәнісінде бұл ұлыңыздың отан алдындағы борышы, азаматтық парызы, уайымдамаңыз, ер азаматты ретінде бір қалыптасып, келетін ортаға кетті. Есейіп кетсем де мен саған сәбимін дейтін әнді көмінесе әскерге бармаған балалар айтады ғой. Сондықтан ересек болып, азамат болып қалыптасуына мүмкіндік жасайық. Қымбат ата-аналар, өмір қысқа, азамат болып тәрбиелеу басты парыз. Рухани парыз. Ал біздің жергілікті тұрғындар осы тақырыпқа байланысты не ойлайды екен, қандай пікір білдіреді екен, келесі блиц сауалнамадан бірге көрейік. Амансыз ба? Сіз өзіңіз әскерге барғансыз ба? Әскерге бармағанмын. Жоқ, бармағам. Жоқ, бармағам. Неге бармадыңыз? Мен жылағанмын ғой, қалай айтсам екен.
Оқу бітірбайын, барама берсі. Шақырмады әлі? Шақырмады? Е. Жасыңыз 18-ге толмады ма? Енді толды. Ал ұлыңыз бар ма? Ұлым бар. Ұлыңызды әскерге жіберуге қалай қарайсыз? Жақсы қараймын. Официально берсе ол. Ше қараймын. Келсем, конечно, өзімді барып келгем. Тағы сұрақ бар ма? Бірақ сұрақ. Енді барады, енді жетіліп жатыр. Сіз қорқпайсыз ба? Балама бірдеңе болып қалады әскерде, денсаулығына бірдеңе. Оның бәрі Құдайдан ғой енді. Ол осы жерде де бірдеңе болып қалуы мүмкін ғой. Яғни ол борыш деп білесіз. Борыш деп білемін. Мына жерде де болатын нәрсе болып жатыр ма? Біреуін өлтіріп кетіп жатыр, біреуін қағып кетіп жатыр. Ол әскерде де тура сондай ма? Не, әскерде біраз процент қырылып жатыр ма немене? Мен қазір ұлымды әскерге жібермер едім. Неге? Себебі қазір офицерлер қатарынан бәрі мырқымбайлар деп санаймын. Қазір 100 метрге жүгіре алмайды майорлар, полковниктер. Бұрынғы БГТО деген норма болған совет заманында, одақ заманында. Соны істей алмайды бәрі қарынбайлар, полицияны тұрған полицейлер солай бәрі. Тәрбиесі жаман бала болса, әкеше тыңдамаған, генетикасы дұрыс емес, сонда бала болса жіберуге болады. Аяқтан кішкене еркек болып кетсін, жігіт болып кетсін. Бұрынғы заман, біздің заманымызда жаман малдары сөйтетін, жақсылар оқитын ақылдылар. Оқығаннан кейін бәрібір де мына ең жақсы Түркия халқы. Өрде сен министрдің баласысың ба? Кедейдің баласысың ба? Қайыршының баласысың ба? Жігітсің ба? Сен Түркия халқының азаматысың ба? Сен Түркия халқына өзің борышыңды бір жыл болса да жасап келуің керек. Ой, әскерге әрине бару керек. Ұл бала бас. Ұл бала болғасын ол мінекей қамқорлық көрсетеді, қорғайды дегендей сондай мағына ғой. Ер адамдар ылғи солай жанұяны қорғаған, жерді қорғаған кісілер ғой. Сол мағынамен әрине жіберу керек. Кішкене олар неден әскерден келгенде балалар өте өзгеріп келеді. Жақсы жағы, жақсы жағы өзгеріп келеді. Есейіп келеді, сондай физически мықты болып келеді, сондай ширап келеді балалар. Тамаша жақсы. Әрине, кел, төрлеттіңіз, сәлеметсіз бе, төрлеттіңіз. Сәлеметсіз. Біздің бағдарламаға таң қалып жатыр асылзат. Ой, керемет екен, таңғы жаттығу екен дейді біздің бағдарламаға. Тұрасың, билейсің, керемет деп сұны. Ортаға отырсаң. Ортаға отырсаңыз болады, мен істемеймін, мен жай ғана қауып аламын десең. Қош келдіңіз. Мен сұрайын деп едім, көптен бір реті келмей жүрген, енді бұл таңғы хабардың эфирін пайдаланып сұрайын деп едім. Сіз шындыққа тура жауап бересіз ғой? Ештеңе жасырмаймын деп айтыңызшы? Мен тұрсам. Жасырмауға тұрсам. Келістік. Асылзат куәсің. Есіміңіз Калия ма? Калия ма? Негізі бұл шығармашылық лақап. Ол менің анамның аты Калия. Калия. Өзімнің шынайы атым Ақмаржан. Ақмаржан, керемет. Не деген ұйқас, не деген керет. Осында билеп жіберуге болады. Билеп жіберуге болады. Қазір аздан соң билейміз ендеше. Неліктен өнердегі бүркеншек есіміңізді анаңыздың атын таңдадыңыз? Сонда енді менің продюсерлеріммен бірге бірігіп сондай шешім қабылдағанбыз. Негізі Ақмаржан деп шетелде жүргенде көп адамдар оны күш деп ойлап қала ма? Жоқ, енді қиналады айтуға. Сонымен кім біледі, мүмкін халықаралық деңгейде жұмыс істейтін шығармыз деген оймен Калия деп таңдадық. Керемет. Және менің анам қандай кісі деп сұрақ қойғанда менің ең бірінші ойыма келген нәрсе болғаны, менің анамды енді барлық адам жақсы көреді. Не деген керемет философиялық ой, менің анамды барлық адам жақсы көреді деді. Ал әкеңіздің есімі? Әкемнің есімі Болат, бірақ енді мен... Болат деп шықса бір түрлі, иә? Болмайды шығар, иә? Әрине, қыз бала болғаннан кейін. Дұрысы өте әсерлі екен, анаңыздың есімін арқылап әрі абырой, әрі бұл жетістікке жетудің бір жолы деп есептейміз. Анам мен әкем қарап жатқан шығар қазір. Сәлем жолдап қойсаңыз болады. Болат ағамызға және Калия анамызға кәдімгі оригинал шынайы. Сәлем жолдап қойсаңыз кәнекей. Сәлем, бүгін қызыңыз бізде. Бүгін біз қызыңыз бізде. Жалпы әкеңіз әскерде болған ба? Әкемді әскерден құтқарып қалған мен болғанмын. Өйткені мен туылғанда екі балалы ер жігіттерді әскерге алмайтын болған. Әкеңізді құтқарып қалған емес, әкеңіздің арманын орнын ба тастаған шығарсыз? Жоқ, оны Афганға алып кете жаздады. Ауған соғысқа алып кете жаздады дейсіз ғой. Жалпы енді қыз балалардың әскери салаға бет бұрғанына қалай қарайсыз? Жалпы қазіргі таңда біздің қайсар қазақтың қыздары өте көп. Сізге жарасып тұр.
Әскери түстер деп айтады ғой, хаки. Негізінде, әр адамның өз таңдауы, біреулер үйде отырғысы келеді, біреулер әнші болғысы келеді, біреулер енді әскерге барғысы да келеді. Сол енді қазір онда шектеу жоқ, сен тек қана ер балалар бару мүмкіншілігі деп. Сол қыздар өздері таңдаса. Мінезіңіз сондай тік, сондай батыл, осы бір әскери салада қызмет істейтін жан десе мен сеніп қалар едім. Әлде мен қателесіп тұрмын ба? Енді кіші жүздің қыздары сондай шығар бәрі. Тамаша, қазақтың қыздары мықты ғой, иә. Өмірде қаталсыз ба? Қаталмын, солай айтуға болады. Иә. Керемет. Әскерге барсам, енді бір керемет карьера жасалатын шығар. Генерал болатын едіңіз, е? Ең кемі генерал болатын едіңіз. Әйел генералдар бар екен біздің Қазақстанда? Сұлсыз болатын сияқтысыз. Шарасат сізге. Өйткені Ресейде бір танымал әйел генерал бар, өте әдемі. Былай қарағанда әскерде генерал екен деп ешкім ойламайтын. Өзі бір модель түріне қарасаң. Сол кім біледі? Енді уақыт кетіп қалды. Сол енді әскерде пенсияға өте ерте шығады ғой. Сол енді менің уақытым аз қалып қойды ғой. Ештеңе етпейді, ештеңе етпейді, бәрі болады. Енді әскерге кіре салғанда мені сразу пенсияға жіберсе онда. Енді жаңа өзіңіз әншілігіңіз, біреулер әншілікке бет бұрады, біреулер басқа салаға бет бұрады деп жатсыз. Сіздің әншілік жолыңызда қандай жаңалықтар бар? Жаналықтар, бүгін сіздерге жаңа әнімді әкелдім, Үкілімай деген әнімді осылай әдемлеп киініп келдім. Енді пандемия уақытында біраз әндер, жаңа әндер жаздық, қазір жаңа альбом істеп жатырмыз. Александр Шевченко және Азиз Жамбакиев, Мәулен Әметханұлы сол кісілермен бірге. Құдай қалса, осы жылдың соңында жаңа альбомым шығатын шығар. Жақында Мәскеуге барып қайттыңыз. Осы альбомның жұмыстарымен барып қайттыңыз? Жоқ, Мәскеуде мен оқу бітіргенмін. Ресей Академиясы, президент жанындағы осы біздің мемлекеттік қызмет басқару академиясын бітіргенмін. Енді жаңа, су жаңа мемлекет және муниципалдық басқару специалисты. Мамандығының ескеремет. Болашақта, яғни мемлекеттік мекемелерде шенеунік ретінде байқап танып қалуымыз да мүмкін екен ғой сізді, иә? Кім білет, енді... Енді өнер саласында жүріп, бірден экономикаға бет бұру... Жоқ, енді мен ең басынан осы біздің нархоз деп аталатын университетті бітіргенмін экономика жағынан. Және біздің осы... Құқық университетінде бітіргенмін, екі высший образование дейді ғой, жоғары білім дипломы бар. Бұл енді дополнительный образование деп айтылады. Қосымша білім алғанмын, неліктен десеңіздер, енді осы әншілікте жүріп, кішкене танымалы болып келе жатқанда, менің өмірімде қоғамдық жұмыс пайда болды. Сол енді қазір ЮНФПА қорымен жұмыс істеп жатырмын. Ол Біріккен ұлттар ұйымының халық қоныстану жөніндегі қоры. Бұл қор енді біздің халықтың денсаулығы туралы мәселелерді көтеріп тұрады. Репродуктивтік денсаулық, репродуктивтік құқық. Және сол қыз тағдыры атты менің бейнебаяным шыққанда, оны біздің Қазақстанда әрбір осы жас өспірім қызға арнап жазған әніміз үлкен дәрежеге жетті деп айта аламын, өйткені ол қоғамдық қосындай жоба болып шықты. Сол кезден бастап 4 жылдай ЮНФПА қорымен жұмыс деп келе жатырмын, соны енді кейбір кезден жай адам болғанда, неге біз мемлекетіміз бұлай істемейді, неге жай алмайды, бюджетті таратып жібермейді деген ойлар, сұрақтар болып тұрады ғой. Соны түсіну үшін біз мемлекетіміз қалай жұмыс істейді, мемлекеттің механизмдері қандай екен, құқықты да білу үшін, өзімнің құқықтарымды білу үшін сондай... Іске асыру, үйлестіру, ұйымдастыру жұмыстарын меңгеруді талап етті ғой уақыт. Үзде бастадым, енді жолдар мені Мәскеуге апарды. Бұл енді жоғары білім беретін
академия негізі высшей партийной школы болып еді ғой. Жоғары партия мектебі болған кезінде. Сол кездерді. Біздің кезімізде жоғары партия мектебі деп аталған десем. Сенің кезің қай кезі? Сол енді Совет одағында менің атам ол мектеп, жоғары партия мектебін бітірген. Менің ағам, сосын тағы да бір ағам біздің осы бір-екі жыл бұрын сол жерде оқыған. Менде енді сол академияда оқып жүргенде ресей мамандар менен сұрап жатырды. Неліктен сіз осы біздің академиямызды таңдадыңыз, неге сіз Қазақстанда оқымадыңыз деп. Сонда менің айтқан өте күлкілі нәрсе болған. Бір жақтан, екі жақтан өзінің идеясы да бар. Мен айттым, мен осы жерде оқып жатқан ол логично мен келгенім. Өйткені менің атам оқыған, ағам оқыған, тағы да бір ағам оқыған, енді мен келдім. Ол династия бір әулеттен ұрпақтан ұрпаққа келіп жатқан традиция деп айтуға болады. Ал басқа осы жерде оқып жатқан студенттерге ол сұрақ, олар не істеп жатыр деп. Сонда солай ма? Қызық екен, өте қызық. Көрдіңіз бе? Ұлтқа қызмет ету білімнен емес, мінезден деген қанатты сөздің мән мағынасын енді түсіне бастағандаймын. Шын мәнісінде әскерге бармаса да, қараңыз, әскерге барған мың жігіттің жұмысын бір өз атқарып жүрген қазақтың осындай қайсар қыздары көп болса, біздің жігіттердің жігерін жанып, сағын сындырмай өмірге деген құштарлық оянып, қайраттана түсіреді. Таңғалып отырмын? Қыздардың да жігері жансын. Қандай болған қоғамдық жұмыспен айналысқанда тек қана мен жүрегім тартады деп және ішіндегі жай ойлар емес бір білім болу керек. Нақталған ақпарат, өйткені қазір енді менің ойым деп біз оттай береміз. Нақталған ақпарат болу керек. Оны сіз енді өзің Инстаграмда бір нәрсе жазып жатсаң, ол бәрі нақталған болу керек, енді дәлелденген болу керек. Жай паника тағы да туындайтын тағы да бір ақпарат жазып жатсаң, оның кедергісі көбірек болады. Тұрсақ, кейде бізге әлеуметтік саяси сауаттылықтың да жетіспей жатқан түсін жақсы қалия жақсы айтып өтті. Бір күні енді подписчиктері көп адамдар сол жауапкершілікті түсіну керек. Дұрыс айтасыз. Бір емес, екі, үш, бес миллион оқырманы бар адамдар Қазақстанда бар, бірақ олардың парақшасына кіріп оққанда енді шашың тік тұрады ғой. Шашыңыз тік тұрады. Қалай мұндайды жазуға қолдары. Фенмен қайтпат қыз боласыз ғой. Тамаша. Кәлия ханым әнші емес, бір осы бір жоғары партия мектебінің бір академиясы сияқты сондай бір терең білімді екен. Бізге кезінде, рас, бұл мақтап жатқан жоқ. Шындықты айтамын. Мен өзім әскерде болғаннан кейін біз шындықты айтуды міндеттеген. Сондықтан бүгінгі сол кездерді сағынып. Сағынып жүрмін, сағынып. Біздер, біз білесіз, Читада болғанбыз. Амур облысы, Амурская облысы деп айтып отырсыз. Қалжыңдайды, бармаған. Әскерге бармаған, әскерге барғандардың қасында көп жүргенмін жай. Сондықтан бүгінгі студиямызға келіп, сізбен сұхбат жүргізгеніңізге көп-көп рахмет. Сізді көрмегелі біраз болды. Негізі өнерін жиі бақылайтынмын, шығармашылығын жиі бақылайтынмын. Енді ырғақты әндердің орындаушысы ретінде өзіңізді құрметтеймін, әндеріңізді тыңдаймыз. Енді біздің көрермендерге таңғы тілек, одан кейін артынша қонақ кәде болса. Ал енді қазір бағалы нәрсе ол денсаулық. Баршаңызға денсаулық тілеймін, отбасыларыңызда тек қана жақсы сәттер болсын. Айтқаныңыз келсін. Және Болат ағамызға, Кәлия анамызға дұғай-дұғай Ақмаржаннан және оның әріптестері Мейрамбек пен Асылзаттан сәлем. Сәлем. Көп рахмет. Ендеше көңілімізді көтеріп, санамызды сергітетін тамаша сәтке жеттік. Сізден ән сұраймыз. Енді маған қосыларсыздар. Мен бүгін подтансовкасыз келгенмін. Жақсы. Қосыламыз, онлайн Мейрамбек екеуміз қатырамыз. Қатырамыз. Ендеше қатырмасақта биді қатырамыз. Ортаға шығып. Шығу сұраймыз ортаға. Сцена осы. Оқо.
Көңілін жабырқау, жасыма мойыма сен. Көрінген көзіңе біліп жүр әлемің бай. Тағы да күн өтер, сол шақпен күн елтеді жаның. Арманың ғарыштай, самғады қалықтай, жалын көңілім жайке. Өклем ай, өмір қандай арай, жарқырай күндер әлі талай. Жүрегің соғып тұрса жарай, осы шақ бақыт құшқан сарай. Қазақ елі келін түсіріп, қыз ұзатып, және осының ішіндегі қыз жасауына өте қатты аса мән берген. Оның ішінде қазіргі бармағынан бал тамған шеберлеріміздің арқасында бояуы өзгеріп, нақышы өзгеріп, өзінің көрінісін керемет таба білген. Яғни дәл қазір мен Гүлсан Жандосқызы сіздерге осындай керемет құдағи сумка жаңа заманауи үлгіде, бірақ көне құрақтың көзімен жасалған. Яғни сіздерге осы құрақтың қалай жасалу жолдарын көрсетіп берейін. Ең алдымен біздің қолымызға қажет болады қатты дәке және оның мәресін ортаға сызғышпен сызып белгілеп алуымыз қажет болады. Алдын ала өзіміздің кесіп алған кескіндіміз бұл жерде көлем пішімі 4.5-4.5 шаршыны құрайды. Нақ ортасына дәлдікке бекітіп отырып,
жай ғана шетінен бір тігіспен бекітіп шығамыз. Екінші біздің жасайтын жұмысымыз, алдын ала өзіміздің сызғышпен сызып кесіп алған кескіндіміз, бұл жерде менде 2,5 сантиметр жалпақтықты құрап тұрады. Дәл осыны нақ ортасына белгілеп отырып. Дәл осылай тігілу әдісімен біз матаға өріп тігіп, яғни құрақты матаға таптап тігіп отырып, әдісіне қол жеткіздік. Енді біз тұмаршаны салатын боламыз. Дәл осы әдіспен біз 4 қатар, 5 қатар тігіп шығатын боламыз. Өте керемет, бізде қазір осы жерде, яғни менің астыңғы матам 4 рет қатарға, бұл үлкен құрақ болады, ал бұл бізде шағын құрақ болады. Яғни тырна тұмарша құрағы дәл осылай пайда болды. Яғни бұл жердегі ең өзекті нәрсе астындағы жіпті үзбей отырып өріп тігу технологиясында. Осыны меңгерген кісінің құрағы ғұмыры ұзақ болады. 20 жыл, 30 жылға құрағыңыз қызмет жасайтын болады. Тамаша, қолыңыз қуатты болсын. Құрметті көрермен, арнамызға енді қосылсаңыз, сіз дәл түстіңіз Хабар арнасының тікелей эфирінде таңғы хабар. Өз жұмысын одан әрі жалғастырады. Бүгінгі тақырыбымыз әскери өмірдің қызықтарына арналмақ. Жалпы палшандарды іздейміз, иә? Палшандар қайда деген күн сауалы тақырыбында, күн сауалында сіздерге жолдадық. Бізге хат жолдаңыздар, пікір білдіріңіздер. Біздің әлеуметтік желідегі парақшаларымыз таңғы астыңғы сызық хабар, төменде біздің WhatsApp желісіндегі нөмір бен студияның байланыс телефондары көрсетілген. Енді Инстаграм желісі деп айтып қалдым. Бірден сол жақтағы пікірлерге кезек берсек. Тұрақты көрерменіміз Саяханым былай дейді. Мен ауылда жүргенде 2009 жылы сет дұрыс ұстамайды дейді. Бір кезде телефоныма қоңырау келді. Бір дос жігіт еді. Айтқаны дұрыс естілмейді. Жыным келгені дейді. Қасында 2 жыл дос болып жүріп үндемеген. Армиядан күтші дейді, деп жазыпты. Досына хат жазып тастап кеткен дейді. Ей, шамалы әскерден кететіні бар, сезімін ерте айтпайма, депті. Саяханым пікір жолдапты. Тағы бір пікір біздің тұрақты көрерменіміз бақыттана былай дейді. Мен де әскерден керемет бір жігітті күтіп едім дейді. Алмаздың әкесі алып қашып еді дейді. Енді сол бір ара қатынастарыңыз, керемет махаббаттарыңыз, отбасыға ұласты кереметтей, ол дүниеге келді, бақыттана десе шын мәнісінде сол атқа лайықсыз. Тағы да пікірлер, о, күшті екен, бізге де сол күн туысын. Балалар аман есен келсін әскерден. Балам Аягөз, Аягөз 181 әскери бөлімінде дейді. Дәркеш 25 есімді біздің оқырманымыз. Менің әкем әскерге кеткенше анама қарындасым деп қараған ғой дейді. Әскерден келген соң, о, қарындас деп қарадым дейді, деп жазыпты Саяханым. Отырар ауданы Маякум ауылынан жалынды сәлем дейді. Маякум ауылынан. Отырар ауданына да бізден Алматы қаласынан жалынды сәлем болсын. Әкем анамның жан досымның қарындасы болған дейді. Әкем анамның жан досының қарындасы болған. Сондықтан барған сайын кішкентай қыз сияқты көрінетін дейді. Әскерден келсем, бой жеткен қыз екен ғой деген екен дейді. Қызық-қызық. Я, пікірлеріңізді жолдаңыздар. Алмаз былай депті. Не дейді Алмаз? Мұнда отырып ештеңе демей, әлеуметтік желіге пікір жазыпты. Әскерге қазіргі балаларды жіберу керек. Таяқ жемеген бала жаман бала депті. Иә, құрметті көрермендер, хаттарыңызды тағы да жолдаңыздар. Жалпы әскери өмірдің қызығы қандай, несімен есте қалды, немесе не нәрсені есіңізге түсіргіңіз келмейді? Хат жолдаңыздар. Қызықты қара, қызықты қара, мына қызықты қара. Мына хаттар келген екен, хат жазған жандардың хатын оқымасақ, тағы да олар бізге ренжіп қалады. Білесің ғой, бізді ренжітпесе де, сөйлетпесе де, билетпесе де ренжіп қалатын жандарымыз. Мен Германияда дейді, 83-85 жылдары әскерде болғанмын. Менің балдарым да әскерде болған. Менің түсінігім бойынша өмір мектебі
нағыз жігіт болып келесің. Сонымен қатар, өскеменде жаңа біліп серікке сәлем жолдайым. Бірақ 36 жылдан бері жүз өспедік дейді. Қызылорда сексеуілден Ырзағазиев Алпамысқа жалынды сәлем. Палшаның Сағидулаев Бақтияр дейді. Міне, 36 жыл жүз өспеген серік жақын арада кездесіп қалар. Сондықтан жаңа біліп серікке іздеу саламыз. Іздейміз. Қайырлы таң, таң хабар ұжымы, бүгін өте ерекше тақырып дейді, әскерге бару әр жігіттің міндеті деп ойлаймын, отан алдындағы борышын өтеу керек. Бұрын әкелеріміз, ағаларымыз Ресейде, болмаса басқа жерде әскери қызметте болып келдім деп мақтанып жүретін, кейін ұмытып кетіп жұмысына кірісетін. Қазіргі жастар өз еліміздің екінші аймағында болып келіп, келгеніңе той жасайды дейді. Жігіттер сабырлы, байсалды болса ғой деп Сая Нұрсұлтан қаласынан Наскенге, жадыраға Ақеркеге сәлем жолдаған біздің тұрақты көрерменіміз Сая осылай дейді. Қайырлы таң дейді, мен Қызылорда қаласы Қармақшы ауданынан мың Айтұрсынов Абдікәрім. Мен отан алдындағы борышымды 84-86 жылы атқардым. Екі балам әскерге барып келді. Үшінші балам кеше 25 маусым күні әскерге кетті Шымкент қаласына Ұланға дейді. Елімізді қорғайтын патриот балдарымыз көп болсын. Балам Садық Бауыржан дейді. Іске сәт, Жасұлан. Сонымен қатар Сағидулла Бақтияр Мырзадың хатын оқыдық. Ал бір қызық жасайық. Бүгінгі бағдарламамыз қызық болсын. Ой, біз екеумізде күн ішті шіліңгір маусымда. Шіліңгір шілденің алдында қан киініп алған жоқпыз осы екеуміз. Енді бүгін тақырыпқа сай келдік. Иә, бүгін тақырыпқа байланысты енді шыдаймыз, иә. Енді былай жасайық. Қазір қызық болсын. Пранк жасайық. Біз білесің ғой. Оны пранктың алдында не жасаймыз? Жардам. Қымбатты көрермен, біздің таңғы хабар бағдарламасы бұл таңғажайып жоба болғаннан кейін біз жаңа сұхбаттасып әңгімелесіп қана қоймаймыз. Дәл қазір біз елімізге танымал өнер жұлдызына пранк жасаймыз. Пранк, оны әбден састырайық. Ал қазір жарнамадан соң сол өнер жұлдызын әуре сарсаңға түсіруге дайынбыз. Ал қазір жарнамадан соң жалғастырамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Көтеріңкі көңіл күй іздесеңіз. Біз сізбен сәт сайын жүздесеміз. Эфирде таңғы жайып жоба, таңғы хабар. Сіздермен бірге көркіне көз тоймас, күннің өзі ұялатын асылзат Қабылбек. Және сөз шебері Әзілқой Мейрамбек Таубалды. Құрметті көрермен, бүгінгі күннің тақырыбы ұлыңызды әскерге жібересіз бе? Ал күн сауалы палшандар қайдасыңдар? Енді палшан демекші Мейрамбек, жаңа өзің айттың, бір кісіге хабарласамыз дедің, ол өнер адамы дедің, шоқ жұлдыз дедің, кім болды? Қымбатты көрермен, біз уәде еткеніміздей жарнамадан соң осы бір жақсы үрдісті әрі қарай жалғастырсақ деп отырмыз. Оны сіздер жақсы танисыздар. Ол деген дискотека, дейтінде білесіздер ғой. Жандос Әбдірайымов дейтін бүгінде эстрада әншісі, әсіресе тойларда осының әнсіз өтпейді ғой. Сондықтан дәл қазір ол кісінің әскерде болған біз білеміз. Ұзын құлақтан естуіміз бойынша оны әскерде Саид деп айтқан екен. Саид деп айтқан екен. Дәл қазір ол кісі білмейді. Ұйықтап жатқанда болуы мүмкін, енді білмейміз ғой. Қазір хабарласып зәресін алып көреге қалай болады екен. Қоңырау шалайық. Сен күліп қойма. Деп күлетін бар еді ғой. Етіп білмей, е? Дайымыз ба? Жандос Әбдірайымовке қоңырау шалайық. Әскерде күндер емес мәселе ғой. Бірлігің бар ма еді? Қоңырау кетті. Салам алейкум, Саид. Дорогой, қалайсың? Жақсы. Узнал? Вычы, малой беспокоит тебя. Упырлю же привет! Дорогой, как дела? Саид, не узнал, что ли? Танымадың ба? Сен әне етіп кеткенсің бе жан? Телевизордан көріп отырмын ғой сен. Саид, че там? Настроение жоқ қой, дорогой. Не узнал? Малой. Қалайсың? Саид, что с вами?
Что с тобой, дорогой, что с тобой? Не был саған? Бұрын онда емес еді ол. Малой, малой же. Военный частьтағы малой танып түсін ба? Ау. Я Сарқандтан мұл ба? Сарқандта жүрген малой едім ғой, малой. Қандай малой? Ондай болған жоқ па не? Жандоса, ассалам алейкум! Таң жарық! Таң жарық, таң жарық! Эстрада жұлдызы Жандос Абдыраймовқа таңғы хабар ұжымы хабарласып тұр. Есімін Берәмбек, қалайсыз? Зәреңіз ұшып кетті ғой Жандос аға? Кімсің деді ғой? Мәс, ұйықтап жатсыз ғой, мәс, саған. Дұрыс, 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 сағат 10 болды ғой, дұрыс, дұрыс, ұйықтауыңыз дұрыс, дұрыс. Қалайсыз, көңіл күйіңіз қалай? Жақсы, жақсы. Оянбай қалдыңыз, шошып кеттіңіз бе, кім хабарласып жатыр деп? Әскерге күндер есіңізге түсіп кетті ме? Иә. Енді біз білуімізше сізді енді әскерде Саид деп айтқан екен, иә? Неге? Есіңізде ме? Неге Саид деп бүркеншік есім қойған сізге? Бір сол алдында өздерінің гендерлерінің ұқсатқан ба мен соған. Құсайды екесің деп. Дембілге ұқсатты, сізді сол Саид дейтін нәрсе ат сізді құтқарды ғой көп жерде, иә? Иә, иә, сол. Еден жүгуден құтылып кеттім дейсіз ғой, иә, сол кезде, иә? Ол да бар, иә. Қалай әскерде қалай жақсы жүрдіңіз ғой, иә? Қалай жүрдіңіз бе, күшті жүрдіңіз бе? Ротаны ұстадыңыз ба? Ой, сұмдық деп жібере берейін да, иә. Кім біліп жатыр дейсің ғой? Иә, айта берсеңізші, біз білмейміз ғой, айта беріңіз. Мейрамбек қайдан біледі, ой, сұмдық жүргенбіз деп. Ал енді дәл қазір мүмкіндік, енді палшандарыңызға аттарын атап түсіндістеп, сәлем жолдап жіберсеңіз болады. Себебі бүгінгі таңғы хабар әскердегі өмірге байланысты қызықты әңгімелер айтып отырмыз. Дәл қазір тікелей эфирде хабар арнасындамыз. Сөз кезегі сізде. Сен айтып отқан малой деген Ербол деп жеткізсің. Малой, Ербол, Ерлан, Арын, Бауыржан, Еселен деген достарымызға жалпы сәлем. Қашанды сағынамыз, аман болыңдар, бар болыңдар. Достығымыз ажырамасын дейді. Рахмет сізге, Жандос мырза. Қайырлы түн, қайырлы түн. Әрі қарай тәтті түс көре беріңіз. Рахмет көп-көп. Әуреге салсақ, айыпқа бермеңіз. Бұл таңғы хабар, бұл таңғы жайып жоба. Сіздермен бірге болған Жандос Әбдіраймов. Бауырым, кеттік! Инстаграм желісіндегі мына бір қызықты пікірді қарашы. Кезінде, дейді, военный часты тұрғанымызда, дейді, әскери бөлімде, кешке қарай жұмыста келе жатсам, барлық офицерлер қонақтаған қораздай бәрі отыр, дейді. Неге үйлеріңе бармайсыңдар десем, әпке үйге барсақ, келіндеріңіз ананы мұнан істелеп, агородқа жұмсайды, деп. Пікірін жылдапты, енді қызықты оқиғасымен бөлісіп жатыр оқырмандарымыз. Кезінде 59-шы жылғы інім, мен досын әскерге алмай 3 күнге үйге қайтарған ғой, военкоматтан, дейді. Олар 3 күн үйден шықпай, ұялып отырған. Содан соң ГДР-де борышын атқарды, деп Шолпан ханым өзінің пікірін жолдаған екен. Жақсы, тамаша. Арқала бап, ұрыс құт, келедәне күн шығып. Қайырлы таң таныштық, қайырлы таң тіршілік. Эфирде таңғы хабар. Құрметті көрермен, бүгінгі тақырыбымыз әскери өмірдің қызықтары туралы. Хат жолдаңыздар, пікір жазыңыздар, біз асыға күтеміз. Керемет сыйлықтың иегері атануға мүмкіндігіңіз бар. Енді әскери өмір, әскери борыш деп жатырмыз, отан алдындағы борыш. Біле білсең, біздің енді менің білуімше, менің білуімше, Қазақстан Республикасында әскери борышты өтеу үшін бір жыл жеткілікті, иә? Ал ең ұзақ мерзімді талап ететін қай ел екен білесің? Қай ел екен, бұл мен ойланбап бұл туралы, қай жақ? Кішкене интуицияңа әскери, сол Корея, солай бір ел шығар. Дәл таптың, иә, солтүстік Кореяда 5 жылдан 12 жылға дейін екен. 5 жылдан 12 жылға. Әскери қызметтің ұзақтығы мерзімі 5 жылдан 12 жылға дейін. Ал ең қысқа ол Австрияда. Бар жоғы жарты жыл 6 ай ғана. 6 ай ғана. Ал Финляндияда, интернетке тәуелді адамдарды әскерге алмайды екен. Әскерге бармайсың, интернетке тәуелді болсаң.
Финляндияның азаматтары болса, төртеуі де әскерге бармайды екен ғой. Үнемі телефонмен жүреді ғой, өйткені бұлар. Ал Қазақстанда білесің бе, қанша әскери қызметкер бар? Қанша? Қорғаныс министрлігінің дерегіне сүйенсек, елімізде 135 мыңнан астам әскери қызметкер бар, ал оның 7300-і әйелдер екен. Енді елде әскерге тек қана ер адамдар шақырылады, ал әйел адамдар бір келісім шарт арқылы ғана жұмыс істей алады. Енді әйел адамдарды міндетті түрде әскерге шақыратын елдердің қатары бар екен. Қай ел екен? Олардың қатарына Мьянма, Солтүстік Корея, Норвегия, Израиль және Қытай сынды елдер кіреді. Қызық, демек қыздарға парыз, борыш, азаматтық борыш. Қызық, сіздер әскерге кетіп, жігіт жылап отырса, асылзат, мен сені күте алмаймын деп үйленіп кетсе. Қазір көрерменімізді байланысқа қосайық. Армысыз? Таң талайлы құрметті көрермен, сіз тікелей эфирдесіз. Алматы қаласынан хабарласқан Төленді мырза. Саламатсыздарма, қайырлы таң қазақ елі. Бүгінгі мына қозғап отырған тақырыптарыңыз өте керемет екен. Тақырыпқа қатысты ойыңыз. Әскерде болдыңыз ба? Қозғап отырған тақырыптарыңыз бойынша өз ойымды айта кетейін деп едім. Мен өзім 26 жылдан бері әскерде қызмет жасап, осы жақында ғана әскери зейнеткерлікке шықтым. Менің жұбайым Жанат деген кісі, ол да 20 жыл осы әскери қызметте жұмыс жасап келе жатыр. Үлкен ұлым міне жақында ғана әскери Мәскеу қаласында әскери университетті бітіріп келіп, Семей қаласына әскерге жас лейтенант атағын алып, осы ұшақ күн болды, қызметке тұрды. Кішілімде жұмысқа тұрып жатыр, лейтенант алды. Сол енді мынау қазіргі заманда патриоттық сезім жастарға өте қажет қой, ең басты нәрсе. Отандық қорғау иманнан дейді. Адамға шыншылдық, адамгершілік, тәрбие беру осы жанұядан басталады. Отан отбасынан басталады дейді. Отбасымызда бір-бірімізге жақын болып, сыйластық, құрмет көрсетіп, әрқайсымыз өзімізге қарай берсек, отанымызды мықты болатын өз басым сенімдімін. Ал енді мынау енді қазіргі әскерге бару керек, бармау керек деген әңгімеге келетін болсақ, өзіміз осы тақырып бойынша талай басымыздан өткен нәрсе, талай сарбазды тәрбиеледік. Енді бұл жерде мынау қазіргі заманда ата-аналар өздерінің ұлдарын, балаларын жаңағы қазір ұлттық бірыңғай тест дейміз, жоғарғы оқу орнына түсіру үшін қатты дайындық жасайды. Ал енді өмірдің ең үлкен сабақ беретін, адамға өмірінің жаңағы бастамасына жасайтын бір әскери қызметке дайындық оны ұмытып кетеді. Мына әскери қызмет деген өмірдің ең жоғарғы бір бастауында тұрған нәрсе. Сондықтан да әскерге баланы дайындау керек. Оны өзін қалай көрсете білу керек, қалай жүре білу керек, қалай сөйлей білу керек, денсаулығы, физикалық дайындығы, моральдық, психологиялық дайындығы, жалпы жан жақты дене шынықтыру жағынан, барлық жағынан дайындық бола білген адам, бұл әскерде төзімді, шыдамды, адал, иманды, жауапкершілігі жоғары, отанды сүюге деген құдіреті жоғары, сондай жақсы дамытылады. Бұл кезде ата-ана да қиналмайды, балалар да қиналмайды. Тамаша, тамаша. Бүгінде міне әскери саланда қызмет етіп жүрген тұтас әулет осы әскери салада екен. Сондықтан бұл біз үшін үлгі. Ендеше жүрегі ұқсап соғар барабанға, көңілі ауып тұрар әр адамға. Біздің Серега кез келген сындырады. Төленді мұрза, құрметіміз. Сұтқаны қоймаңыз, сізге мұна бір сыйлықты сыйлаудың сәті түсіп тұр. Ешін мәнісінде пікіріңіз өте орынды, орамды, түшімді болды. Сондықтан сыйлығыңызды алдағы уақытта салып жібереміз, құтты болсын. Құттықтаймыз. Өткені бұл сыйлығында аз көріну мүмкін, ең басы бұл осы әулетке деген әскери саланы бүгінде тыныштықты күзетіп жүрген бейбіт күннің батырларына көрсеткен құрметіміз, сіздерге көрсеткен тағзым деп түсінерсіздер. Ал енді әскерге бару бармау керектен сұрақтың өзі болмау керек сияқты. Бару парыз, бару керек біз, өйткені шын мәнісінде қыз баланың әдемілікке, сұлулыққа құштарлығын айқындайтын опа далап деген дүниелер оның сұлулығын арттырса, ал ер азаматтың көркі де қасиеті де оның мінезі. Сондықтан кей кезде мінез қалыптаса алмай жатқан сәттерде осы әскери өмірдің септігі тиетіні сөзсіз. Осы орайда әл-Фарабидің айтатыны бар ғой, жақсы мінез құлық, ақылмен жарасын тапса, үйлесім тапса, бақыт
өзі келіп қонады дейді. Сондықтан Төленді ағамыздың сөзінің жаны бар. Иә, енді біздің психолог мамандар осы тақырыпқа байланысты не дейді екен? Жалпы ұлды, қызды болашақта бір ел ұстайтын азамат ретінде әскерге жіберген қаншалықты дұрыс? Иә, мамандардың пікірін көп сауалға жауап іздеп көрейік. Иә. Назарыңыз бізде болсын. Қазақстанда жыл сайын 35 мың адам әскерге шақырылады. Жігіттер отан алдындағы борышын өтер алдында нені білгені жөн. Бұл тұрғыда психолог маман былай дейді. Әскерге барғанда әрине оған қиындау болады, сондықтан ол бәрібір де жас келген кезде әскерге алып кетеді, оған әскерге шақырады, яғни оған қарсы тұрмау керек деп ойлаймын негізі жігіттерге. Ер азамат қой, сондықтан өзін дайындау керек әскерге бару үшін. Керек болса мамандарға барып сөйлесіп. Қазір мына жаһанданған заманда бәрі бар ғой. 18-ге толған бала, яғни ол кәдімгі толыққанды қоғамның мүшесі, бір тұлға ретінде дамып келе жатқан адам, әрі қарай тұлғалық дамуымен жұмыс жасау керек. Ер азаматтардың бірі отан алдындағы борышын өтеуді құп көрсе, енді бірі бұл міндеттен аттынын ала қашады. Кейде ата-аналар баласының өміріне алаңдап, әскерге жібергісі келмейді. Қорқа ма, әлде қауіпсіздігін ойлай ма? Ең бірінші атана өзінің қорқынышынан арылу керек. Себебі мынандай бір біздің психологияда мынандай қағида бар. Неден не ойласа, сол болады дейді атана. Баласының сондай ер баланың соның ішінде кәдімгі мықты, керемет, азамат рухы мықты болып өсу үшін атананың рухы мықты болу керек. Ал енді сол атананың қорқынышы ол балаға да беріледі. Балаға да беріліп, бала ынжық болып өсуі мүмкін. Тәртіпке бас иген құл болмайды деп Бауыржан Момышұлы атамыз айтқандай, әскери тәртіп азаматты біршама есейтеді. Сондықтан жігіттер қауымы, әскерге аттанайық. Арнамызға енді қосылсаңыз, сіз дәл түстіңіз, эфирде таңға жайып жоба таңға хабар өз жұмысын одан әрі жалғастырады. Мейрамбек бізге қонақ келіп қалды. Иә, қонақ келмес бұрын алдымен бүгінгі тақырыбымызды қорытындылап жіберейік. Қысқа нұсқа, иә, қымбатты көрермен, бүгінгі тақырып әскери өмір қашанда қызықты, қашанда қастерлі. Себебі ұраны бірдің ұланы бір ғой. Сондықтан бүгінгі тақырыпта біз әскери өмірді айту арқылы насихаттап, жастардың осы салаға бет бұруын тілейміз. Сондықтан әбу әскерге бар, әскерге бар, саған қатыстыруға уәде береміз. Ал енді бізде жұлдызды қонақ, соған ортаға шақыруға дайындалайық. Дайынсың ба? Дайын. Бәрекелдіңіздер. Түрлетіңіз, түрлетіңіз. Келу ғой. Жұлдызай ханым бүгін бізде кішкентай ханшайыммен қонаққа келіп отыр. Қандай керемет, көз сүйсінеді. Көркеңіз қалай, бәрі жақсы ма? Жақсы, шүкір, өздеріңіз қалайсыздар? Бізде бәрі жақсы. Бүгін енді киімдеріңізді көріп отырсыз. Әскерден келіп жатырмыз десе, бүгінгі тақырып әскери тақырып. Енді сізге алыс емес қой, сізге таныс тақырып бұл тақырып деп ойлаймын. Иә, мен әскерге барғам деп. Болғам. Болғансыз. Білеміз, шоуға қатыстыңыз, иә? Сол кездегі сәттерді еске түсірейік, әскери өмір сіздің жүрегіңізде несімен ерекше есте сақталды? Әскерден жігіттер не үшін қашады, бармай ма деп нететінім, сөйтсем. Содан кейін ойладым мен. Мен сол кезде бір арасында айтқаным бар тұғын. Менің ұлым болса әскерге жібермеймін деп ше. Үйтіп айтқан себебім, енді біз қыз бала болғаннан кейін көп нәрсе бізге қиын болып көрінді. Ол жерде ше көп нәрсе. Сосын біз бағдарламаға барған кезде біздің кәдімгі өнер адамдары екеніміз ұмытылып, шынымен бір әскерде жүрген сияқты түнде сағат үште ма тревога деп оятады екен кәдімгі ше. Ол кезде тез-тез киініп кәдімгі шығуым керек. Сосын мен бір күн, екі күн, үшінші күн командирге айттым. Не ма біз шоуға кішкене түнде үште тұрмай ақ қояйықшы. Сосын тамақтануға барған кезде шагатет барасыз,
тамаққа тойып алып шагат етіп, ана ауыр киіммен шагат етіп, неге жетем дегенше, казармаға қайтадан сол тамағың түсіп кетеді дегенде, сол кішкене маған ауырлау болды енді. Ауыр аяқ киіммен жүгіру, 3 километрге жүгіру. Физикалық тұрғыдан, иә. Өте қиын болды. Бірақ енді көрмен есіңізге сала кетейік, я бүгін Жұлдызай ханымның айтып отырған әңгімесі Шіркін Лайф әскерде жобасы болатын. Әңгімеңізді қарай жалғастыра беріңіз. Сол енді әскер бірақ қызық болды. Өмірімде машина жүргізіп көрмеген бірінші рет танк жүргіздім. Сол жерде маған ең қызық танк жүргіздім осы есімізде. Сосын ең қызық болғаны бізде ең соңында финалда мергендік. Иә. Мен сол өмірімде бірінші рет атқан оғымды өмірімде бірінші рет прямо нысанаға тигізгеніңізге риза болдым. Содан кейін менде сол атуға деген қызығушылық қатты кәдімгі. Өйткені бізде екі командада мен Ғаділбекпен екінші командада қателеспесем Нұрмұхамбет пен Бауыржан деген әнші жігіт болды. Сол екеуі бізді мазақтады Ғаділбекті. Ой, сенің қасыңда қыз бала, біз ат тастаймыз, біздің оғымыз көп тиеді деп еді. Керісінше олардікі аз болып қалды. Ғаділбек 10 оқтың 9-ында тигізді, ал мен 10 оқтың 6-ауын ба тигіздім сөйтіп. Және біреуін нысанаға дәл тигіздіңіз. Бірінші атқанымды пробный атқан. Иә, пробный атқаным ең бірінші тур нысанаға тигіздім. Риза болдым өзіме. Керемет, керемет. Мен риза болып отқам, танк айдағанға риза болып отырмын. Әдетте көлік айдаған кезде біз велосипедтен бастаймыз, мотоциклден бастаймыз. Мен бірінші танкадан бастадым. Сіз танкадан бастағансыз. Содан ба әлі көлік айта алмай жүрмін. Тек мынандай не дегенде ауыр нелерді айтағым келеді десең де, сондай қызықтар болды. Бірақ өзіме қатты қызық болды неге Шіркін Лайф. Енді бір қызық ақпарат, Ұлыбританияда әйел адамға танкі айдауға тыйым салынған екен. Ал бізде жалпы Қазақстанда әйелдерге... Бізде о баста Мәншік Мәметова, Әлия апаларымыз сондай батырлар болғандықтан бізге менің ойымша қазақтың қызына болсын, ұлына болсын бір шектеу қоюға керек жоқ деп ойлаймын бізге. Өйткені біз ол жалпы семьяда да бізде мен әйелмін, әйелдің ғана қызметін атқарам, мен еркекпін, еркектің ғана қызметін атқарам деген қазақ отбасы жоқ деп ойлаймын, бірлесіп істеп жатады ғой, сондықтан бізге ол жауынгерлік рух біздің қанымызда ғой. Қанымызда бар ғой, иә. Енді танк жүргізудің бір қырсығын меңгерген шығарсыз, иә. Көп адам танкіні мен шынымды айтсам, дәл қазір ұмытып қалдым қалай болғанын. Бірақ мен айттым, мен машинада жүргізіп көрмегім, мынау қалай болады деп едім. Жоқ, бұл содан кейін қасымызда отырды, көрсетті. Білмеймін, әйтеуір оңай болып кетті. Кәдімгі жүргізіп кеттік. Мен дәл қазір анау қатты бір нелер есімде жоқ. Енді қанша жыл өтіп кетті. Түсінікті, түсінікті. Енді бүгін сіз бір қанша айымен келген екенсіз. Менің ойымша Жұлдызайдың жұлдызауы деймін. Бұл қыз деп отырсың. Бұл қыз менің не дейді анау қазақта бір жақсы сөз бар ғой. Жақсы ма, жаман ба білмеймін. Кәрі қыз ұл таппайды, ұл тапса қойырға жер таппайды деп өзімді қартайғанда тапқан қызым, бір тал қызым әзірге. Бүгін бірінші рет сіздерде тұсау кесілетін, біз екеуміз ән жазғанбыз, сол әнді бірге орындаймыз деп, бұл қыз таң азанмен таң хабарға соған бола келді. Анасымен қызынан тарту. Иә, құдай қаласа. Қандай керемет, бірінші рет. Таңғы хабарда бұрын соңды болмаған эксклюзив, тұсаукесер, Жұлдызай Дүйсенбиеваның қызын міне өнерін тамашалап бағасын беретін көрермен, сәл шыдаңыз. Ал енді қызыңызға қарасам, әкесіне татқан сияқты, иә? Иә. Томаға тұйық, әлде қателесіп тұрмын ба? Жоқ, шын мәнінде, иә, семьяда өз бір адам сабырлы, бір адам не болмаса болмайды, екеуміз бірдей болып кетсек тағы болмайды. Сондықтан менің жолдасым өте сабырлы, осы қыз соған тартты, түрі де, кейде әзілдеп мен нелерім айтып жатады. Қызыңыз сұлу, күйеуіңізге тартқан ба деп, сонда мен сұлу емеспін ба деймін де, мен де өзімше сұлу болып жүрмін деп ойлап жүрмін негізінде. Бірақ енді мінезі толықтай, келбеті барлығы әкесіне ұқсайды. Керемет, керемет. Енді соңғы уақытта әлеуметтік желіде, мына сайт беттерінде сізді жұбайыңызбен ажырасып жатыр деген тақырыппен енді көп мақала оқып көзім шалып жатыр. Дай сақтасын. Сол нүктесін қойсаңызшы, мен айтам, сарбасы орындарға бір нүкте қойып отырмасақ, осындай қауесет дейтін, тарап кететін қазір тақырыбы енді шыңғырып тұр. Жаңағы Ақмарал Лиубаева деген апамыз, ақын апамыз мен ұзатқан кезде Алла сізге бақты тәспінің тасын санап берген екен деп мен 33 жасымда тұрмыс құрдым. Жолдасымда 33 жаста екеміз қатармыз. Сонымен әзілдеп болса да, ортада болса да айтам, өзімнің 30-дан асып тапқан күйеуім тастап кетем десе де аяғына жабысып алдына шығып тұрам деп. Сондықтан Құдай сақтасын,
Алла бетін аулақ қысын, ешқандай ажырасқан жоқпыз. Даже ортасында ажырасып қайтып қосылған жоқпыз. Сол қалай бар, солай мұны бейіл 7-ші жыл, Аллаға шүкір, бірге өмір сүріп атырмыз. Онда ешқандай ақпаратқа сенбейміз. Енді жақсы адамның артынан осындай қауесеттің жүретті заңдылық. Енді бір айтқысы келген де бір. Айтқысы келген, қызғанған шығар. Әлеуметтік желі деп қалдық. Сізді соңғы уақытта бір вайнер, блогер ретінде де танып жатырмыз. Бұл күн көрсіп пе? Мен енді өзімді өйтіп айтса, сіз вайнер, мен вайнер де емес, мен блогер де емес, мен әшейін ішінде жатқан дүниені шығару үшін ғана жасалған дүние болып басталды бұл. Өйткені біз енді мен тұрмысқа шыққаннан кейін шынымды айтсам, өнерге деген қызығушылығым кішкене бір 60%-ға артқа қарай кетіп қалды. Өйткені қызықпай қалды. Маған қызық өмір болып кетті. Жолдасыммен өмір сүру, одан бала келді, баланы ан жаққа апару, мына жаққа апару. Мен ешқандай бала күтуші ұстаған жоқпын. Өзім қарадым, әлі күнге шейін өзім қарап жүремін, бәрін солай жасаймын. Сондықтан өнер кішкене артта қалып қойды. Сосын былтыр енді өздеріңіз білесіздер, ауыр жыл болды қазақ еліне, жалпы әлемге ауыр жыл ғой енді. Сондықтан бір сәт болса да халықтың көңілі көтерілсін. Оның үстіне өзімнің де ішімде бір бұрқанған бір шабыт. Иә, бір нәрсе шығару керек болады ғой, бір иә, сондай бір сәт болды да. Сөйтіп бір өзі сондай сәт келіп, сәтті басталып кетті ол. А бірақ оны бір арнайы бастайық, жаңағы бір табыс көзі болсын, бірдеңе деген жоқпыз. Бірақ одан кейін әпсетте басталды, табыс көзіне айналып шыға келді. Иә, ол енді рас, енді оны жасыратын ештеңе жоқ. Бірақ енді бұл парақшада жалғыз мен емес, менде кәдімгі бір үлкен команда жұмыс жасайды. Сондықтан біраз адамның, біраз отбасының кәдімгі асырайтын парақша болып қалды. Керемет, керемет. Бір парақшадан он шақты адам деп есептесек, айына қанша қаражат түсуі мүмкін? Егер мен бір өзім, жоқ, егер мен бір өзіме тиесілі парақша болса, осы бір жылда жасыратын ештеңе жоқ, бір жақсы Алматыдағы жақсы бір микрорайоннан бір төрт бөлмелі үймен бір үлкен жақсы машина алатындай қаражат табылды деп айта аламын. Бірақ бір жылдың ішінде. Бірақ енді оны мен тек қана өзіме жаратылмағасын, ол солай басқа да адамдар бөлісіп. Қызығына кіріп кеттіңіз ары қарай? Қызығына кіріп кеткенде мен сол шығармашылық жағынан кіріп кеттім. Бірақ қазір что-то қайтадан артқа қарай қызықпай бара жатырмын десең. Шынымен де басында мен де қабылдай алмадым, асылы шын айтайын. Енді төтенше жағдай басталғаннан кейін бәріміз телефонға телміріп қалдық қой. Қазір таңертең тұрғанда пердені ашпаймыз, телефонды ашатын болдық. Сол кезде Жұлдызай ханым көз алдымнан шыға келген кезде бұл кісі бір театр ашып, өзі бір жетекші болатын деңгейге жетті ғой деп ойлап қаламын. Көрерменнің де бұл сағынышы деп түсініңіз. Ол дұрыс, театр ашатындай деген ол өте орынды сөзді, бірақ енді былтыр театр ашпақ түгіл үйден шыға алмай қалдық қой. Ол қай жаққа? Ал негізі бұған дейін менде балалар театры бар. Мен үлкендер театрын ашпаймын деп ол баста айтқанмын, өйткені оның жауапкершілігі көп. Сосын баланы жаңағы бастан деп кішкентай балаларды өнерге дұрыс жолға қояйықшы деп мен мектеп ашқан болатынмын. Сол мектептің ішінен құралған балалар театры бар бізде. Ол күні кешеге шейін, карантинге шейін жұмыс жасады. Бірақ карантинде біз жұмыс жасай алмай қалдық. Енді биыл Алла қаласа, бәрі жақсы болса, 42 айынан бастап қайтадан жұмысымызға кірісеміз. Яғни Жұлдызайдың жұлдыздары, иә? Иә, Жұлдызай жұлдыздары деген бізде балалар театры да бар, өнер мектебі де бар. Ол жұмыс жасап жатыр. Тек карантинге байланысты ғана тоқтатып болды. Ол Алматы қаласында орналасқан. Алматы қаласында. Жақсы, жақсы. Ол жерде тек қана актерлік шеберлік қана емес. Актерлік шеберлік қана емес, иә. Сахна тілі, сахна қозғалысы, грим, дубляж балаларға керек, вообще ой, жалпы өнер адамына керек дүниенің барлығын оқытамыз. Тіпті қазақ театр, орыс театр тарихын, барлығын. Оның ішінде барлық тек қана келіп бала бір нәрсені ойнап кетпейді, соны ойнау үшін, сол баланың деңгейін соған жеткізу үшін кәдімгі үлкен бір топ жұмыс жасайды. Сіз енді театрдың жетекшісі, әрі ұстаз ретінде де, иә? Әрі ұстаз ретінде де, иә, ол жерде айтып отырмын, үлкен мамандар менің өзімнің ұстаздарымды жұмысқа алған, сол кісілер жұмыс жасайды. Өйткені мені осындай деңгейге жеткізген ұстаздарым ғой енді. Демек менің де шәкірттерімді ол кісілер жетелесе жаман болмайды деген ниетпен
ұстаздарым жұмыс жасайды өзіммен бірге. Мен ұстаздарым ешқашан қасымнан қалдырмаймын. Тамаша. Енді асылда Жұлдызай ханыммен бұсты бір салиқалы, салмақты бағдарламада бір есеп беру сияқты деңгейге түсіп кеткен сияқтымыз бар ғой. Жұлдызай ханымды мысалы шаншардан бері білеміз. Одан кейін қанша театрда жұмыс істеді. Үнемі жарқырап, көңілді болып жүріп, бізді көркіге көміп жүретін санаулы актриса, сатирик актриса қыздарымыздың бірі ғой. Көрермен айтқан, кеше сіз келетін болғаннан кейін, сіз келетінін білгеннен кейін айтқан, бір қойылымның бір үзінді ойнап берсе екен, шіркін шаншардағы бір сәттерді еске түсірсе қой деп айтқан. Енді сол тілекті орындаудың сәті келіп тұрған сияқты, сізден қолқа саламыз сізге. Қолқа сағанда бізде партнер ғой, қасында партнер болғаннан кейін мен білмеймін қазір сіздерге не үзінді қалай ойнап беремін, білмеймін. Ақшам бұл ұрған кездегі еден жұмысшының бір рөлін есіңізде шығар, иә? Сөздеріңіз. Ал есімде, оған менің арнайы аяқ киім болмаса ойнай алмаймын десем. Мен соның ойнағаным есімде, Атырау қаласында ойнадық. Сөйтіп сол жерде бір кісілер үйіне қонаққа күтті. Сөйтіп ана қонаққа күткен кісі мен есіктен кірсем бүйтіп, маған қадымдай көзқарасымен біртүрлі қарайды. Мен ыңғайсызданып деп жүріп барасам. Ой, мына қыздың аяғы маймақ емес екен ғой, нормально ғой дейді да. Сөйтсем ол ана ойлапты, мен арнайы бір аяқ киімді, мен сол рөлді өте көп зерттедім. Шынымды айтсам, осы рөлдерімнің ішінде кішкентай ғана рөл болса да, үш ай өте үлкен ізденіспен шыққан рөл. Ол ең соңында аяқ киімге байланысты шығып кетті да, аяқ киім резина бүйтіп жүрген кезде аяғыңды бүйтіп ыңғайлап, маймақ қып жүруге ыңғайлы да. Содан шығып кеткен, содан жұрттың көбі ойлапты негізі, шын мәнінде Жұлдызайдың аяғы сондай екен деп. Сондықтан ол содан шығып кетті. Ал енді оның ортасында тұра беріңіз, өзім айналып сыпырам дейтін жерім бар. Иә, ол жерде де кішкене өзім оперный дауысым көрсеттім. Жоқ, мен енді шын мәнінде вокалдан да эстрададан да сахна тілі сахна қозғалысы өте үлкен ұстаздардан тәрбие алдым. Эстрададан дәл қазір қанша жұлдызды шығарған Арман Дүйсенов менің ұстазым болған. Оны бірі білсе бірі білмейді. Алма Шаймерденовна деген апайымыз бар тұғын. Әлі есімде сол Алма Шаймерденовна деп айту бізге өте қиын тұғын. Алма Шаймергеновна деп айтып жүретін кезіміз болатын. Сөйтсе апай ұрсатын, ой, қайдағы Шаймергеновна деңдер де. Өзі сондай бір әдемі сұлу, әлі күнге шейін ол кісі бар, әлі күнге шейін сондай сұлу шығар. Сондай үлкен ұстаздардан тәрбие алдық. Енді басы Райымбек Сейтметов бар, одан Арман Жұмашев, вообще мен көп, бірақ сондай кісілерден тәрбие алғаннан кейін ол бір үлкен бір ненің қосындысы болып шықтық та біз. Бәрінен әйтеуір қатты опера айтып кетпесек те кішкене Жібектің операсын айта аламын деп мақтанасыз. Енді жақсы кісімен сұхбат құрсаң, жаманның өтіп кеткен өміріндей дейді. Мына қасқағым сәтте уақыты көп өте шыққан екен. Өте уақыт зымыр өтіп кеткен екен. Айтатын көп өтті. Келгеніңізге көп-көп рахмет. Шын мәнісінде Жұлдызай ол қазақтың мақтанышы. Сізді көрермен сағынды. Алдағы уақытта үлкен сахнада жүздесіп, көрерменді қуантатын күн алыста емес деп есептеймін. Тек амандық тілеймін. Қазір сіз ән орындап, біздің көңілімізді көтеруге сізден қонақ кәде ретінде қонақ ән сұраймыз. Қымбатты көрермен? Айта беріңіз. Қымбатты көрермен, бүгінгі бағдарлама осымен өз мәресіне жетті. Бүгін біз әскер тақырыбын қозғадық, сіздерге ұнады деген үміттеміз. Ертең дәл осы уақытта 7-10 аралығында таңғы хабарды көруді ұмытпаңыздар. Көріскенше күн жақсы. Бір-бірімізді қуантуға сығайық. Жұлдызай ханым, мархабат, ортақ шықтырамыз. Ортаға шығыңыз, ортаға. Ортаға, әй, бәрекелді, тамаша. Ағыл, әне де. Сина, без нянком.
жаль.